Master Mouse'lar. Sizler gibi varlığı korunu bir istedir durma. Korunu bir istedir ki plus plus koyacaksınızdır. Sonda akımda pastayı bilik. Şahadın bir indi bunu brönç üretin yedin kosulup jatırım. Yedin kosulup jatırım tutatın. Kameranın akosu alğan yok bun. Keşke sınav körgem kosulgan. Bəri dört. O bugün kosulmaya kaldım. Да, біз бүгінгі тікелей эфирді бастамас бұрын алдыңғы 6-шы май күні тапсырылған тесттерді бір рет қарап тастайық. Алдында енді біз оны зумда қарағанбыз. Енді кейбір оқушылар сол кезде қатыса алмай түседі. Қазір жылдамдатып бірінші сол 20 сұрақты қарап тастайық. Одан кейін барып бүгінгі нақты нені қарайтын боламыз. Бірінші капрон қышқылының формуласы дейді. Капрон қышқылының формуласы. Енді бұл жерде сіздерде мынау жаңағы карбон қышқылдарының тривиалды атауларын өте жақсы білу керексіздер. Мысалы құмырсқа қышқылы, сірке қышқылы, пропион қышқылы, май қышқылы, валериан қышқылы, капрон қышқылы. Яғни капрон қышқылы бұл сіздерде гекстан мысалы басқаша айтқанда С5, С11, СОА не сабақ сақтала ма дейді. Ол сақталады, басында бірден жазып қойдым. Енді келесі екіншісі, келесі бейметалдар жаңғырдақ қышқылдық активтер түзеді, оның суда ерімейтіні дейді. Бұл жерден суда ерімейтін қышқылдық активтер түзеді, ол силисиум. Силисиум О2 ғана. Суда ерімейтін қышқылдық активтер. Жалпы жалғыз ерімейтін қышқылдық активтер осы. Үшіншісі де, мына теңдеудегі реагенттердің алдында коэффициенттердің қосындысы деп берілген. Яғни бұл жерде сіздерге оңай жағдай ол теңдеуді берген сіздерге. Ал енді оны теңестіру керек. Оны теңестіргенде де электрондық баланс қолданасыз ба жоқ па, санап теңестіресіз ба, жалпы реакцияның теңдеуі осы жерде тұр. Бұл енді кейде есептерде де беріледі осы теңдеу. Сондықтан бұл теңдеуді жақсы білу керексіздер. Енді осы теңдеудегі реагенттердің алдында коэффициенттердің қосындысы. Сіздерде жалпы коэффициенттің қосындысы емес, тек қана реагентінің бастапқы заттарды тұрып отыр. Мұнда 2, 2, 6. Жалпы қосындысы 10 деген сөз. Одан кейін жалпы осы алюминий туралы мынау информациялар үнемі келеді. Әр жылғы тесттерде келіп жүр. Бірінші сол сілті ерітінділермен әрекеттесу алюминий оксидінің. Сосын сілті құрғақ сілтімен реакциясы. Мына екеуін жақсы білу керексіздер. Сырт ерінісі болған кезде ол судың қатысында болады. Ол жерде комплекс қосылыс гидроксалюминат түзіледі. Ал енді жай ғана құрғақ сілтімен ешқандай судың қатысынсыз болса онда метаалюминат түзіледі қыздырған жағдайда. Осыларды білу керек те. Келесі енді төртінші орта класс деп тұр. Орта класс деп отырған калий оксиді, алюминий оксиді және 6 кремний оксиді. Сонда сіздерде мынау ентіда оқушылардың ең көп қиналатын тақырыптарын тағы біреуі сол минералдар. Мына минералдарды жақсы білу керексіздер. Сонда орта класстың егер формуласын білмесеңіз, мынау оңай етеді, сіз таңғалмай қаласыз. Енді бұл жерде сіз егер формуласын білсеңіз, онда кремний диоксидінің массалық үлесі деген сөз, осы кремний оксидінің мр-ін біз жалпы мр-ға бөлеміз. Яғни 6 мр силициум О2-ні әмер жаңағы орта классқа орта класс 300-ге көбейтесіздер
Енді бұны ары қарай есептейсіздер. Бұл алдында есептегенбіз. Бұнда 556 ма сондай шыққан. Жалпы мр. Мына жерде 160 көбейтеміз 100-ге. Осыдан бір мән шыққан. Бұл есепте. Есімде қалған жоқ. Неше пайыз шыққан. Это осыдан бір процент шыққан. Так. Сырамастырмын. Барлығы дұрыс естіп тұр ғой, иә сіздерге. Келесі 5-те. Массасы 15 грамм пропан 15 грамм пропанол 1 мен массасы 9 грамм натрий әрекеттескенде түзілген алынған натрий пропилатын гидролизденде түзілген сілтінің массасы дейді. Енді бұл да қатты қиын емес. Жағы С3H7 OH пропанолымыз. И ол натриймен әрекеттеседі. Онда С3H7 натрий плюс H2. Мұндай теңдеу. Енді осы жерде натрий пропилатын бізде ары қарай гидролиздейміз дейді. Гидролиздейміз деген сөз, онда оған суды қосамыз. С3H7O натрийға суды қосамыз. Онда бізде қайтадан жаңағы спиртіміз шығу керек. С3H7OH плюс натрий гидроксид. Енді осы жерден бізде пропанол жаңа кем деген есеп мынау 15 грамм пропанол бір бар 9 да 2 грамм натрий бар. Сонда мына жерде мрлерді табамыз. Пропанол 60 текке көбейтеді 120 натрийдікі 23 текке көбейтеміз 46. Енді мынау үстіндегі санды астындағы санға бөлеміз. Мынау 8-ден 1 0,125 болу керек. Мына жерде 0,2 болу керек, яғни бізде натрий көбірек, артық мөлшерде. Онда есептеуді біз пропанол арқылы жүргіземіз. Пропанол. Онда мынаның бірінші зат мөлшерін тауып алайық. 2 мол. Мынаның зат мөлшері онда 0,25 мол шығады. 0,25 деген сөз 15-ті көбейтеміз 2-ге бөлеміз 0,125-ке. Жоқ, 120-ға бөлеміз. 120-ға, яғни зат мөлшерін тапқан кезде біз 15-ке көбейтеміз 2-ге бөлеміз 120-ға. Осыдан 0,25 шықты. Ал енді мынау 0,25 мол болса, бізде сілтінің массасын деп отыр, мынаның массасын табу керек қанша екен. Онда мр-і 40, мына жерде зат мөлшері 1 мол. Коэффициент, егер зат мөлшері болса, коэффициентін қарап санайтын едік. Енді осыдан біз 0,25-ті 40-қа көбейтсек 10 грамм шығады. Бұл келесі есеп. Енді 6-та бутил спиртін дегидратациялағанда шығымы 80% алынған бутенді гидрлеуге қажетті сутектің көлемі дейді. Так, онда бутил спиртіміз С4H9OH. Оны дегидратациялау деп отырғанбыз, суын бөліп тастау. С4H8 және H2O. Енді осыдан алынған бутенді гидрлеуге қажет сутек көлемі дейді. Осыдан бутен алынады, оны гидрлеуге қажет сутек көлемі. Онда С4H8 деп қайтадан H2-ні қосамын. Бутан түзіледі. Бұл енді стандарт реакциялар. Енді бізге бірінші жағдайда 22,2 грамм бутил спирті, мынау реактант шығымы 80% деп берілген. Мынаның массасын табуға, или зат мөлшерін табуға бәрібір. Или тіке жаңа шегін табуға да болады. Бір-бірден керек. Онда бірінші зат мөлшерін табайық. Зат мөлшері қанша деп есептесек. Онда мына жерде мр-іміз 74 болу керек, или 72. Мына жерде зат мөлшеріміз 1. Зат мөлшері болғанда біз коэффициентін ғана аламыз. Сонда бізде зат мөлшері С4H8-іміз 0,2 мол шығу керек. Мына жерде 22-де 2-ні 1-ге көбейт, 74-ке бөлген кезде. Оны біз ары қарай 80%-ға көбейтеміз, өйткені шығымы 80%. 0,8. Сонда бізде 0,24 мол болады. Сонда бутен бізде 0,24 мол. Бізге сутектің көлемі деп тұр, мынаның көлемі қанша? 22-де 4. Мында бізде 1 мол. Осыдан бізде көлем
aşağı yakın tapsa 0,24 kubi diyemiz 22 de tepki. Bu sudan bir tanış kat. Tek. Kiliyesi bizi. Cihetmişti. En yakı o bir plus birim. Riyasasının kendiliğinde kıskaldık aktif aldığına kaç sentit. Yani bu türde en basit sizlerge kanda önüm tüzület degeni bilu kerek. Mesela en yakı o bir plus birim o bolgan kezde tüzületin önüm bizde mına temirdің эквивалент оксиді болғандықтан эквивалентті нитрат түзіледі. Ферм, мынау үш. Болды. Мына өнімнің қандай өнім екенін білсеңіз, онда реакцияны дұрыс жазыңыз деген сөз. Өйткені мына жерде мына қышқылдық оксид, негіздік оксид, қышқылдық оксид пен негіздік оксид әрекеттескенде ретте тұз түзіледі формула бойынша. Енді сол қай тұз түзіледі? Эквивалентсіз ма жоқ, эквивалентсіз ма? Оны мына жердегі баса валенттікке қараймыз. Енді болды, теңдеу өзі тең, яғни мына жердегі коэффициент, шықылдық оксидтің алдында коэффициент ол бірге тең екен. Келесі. Сегізде. Қыздырғанда негіздік және қышқылдық оксидтер түзіледі дейді. Бұл жерде мынадай. Негіздік және қышқылдық оксид түзіледі, ол көбінесе біз алдында да айттық, үш тұз. Бірінші ол карбонаттар. Карбонаттар. Карбонаттар болғанда енді оның ішінде гидрокарбонаттар да бар. Карбонаттар, гидрокарбонаттар. Екінші сульфидтер. Сульфидтер. Үшінші силикаттар. Осы үш тұз, бұлар әдетте термиялық тұрақсыз. Яғни қыздырған кезде айырылатын тұздар. Енді тағы да нитраттар бар. Нитраттар. Но бірақ ол жерде кішкене басқаша. Бұл да жаңа қыздырғанда айырылатын нитраттар. Но бірақ нитраттардың өзінің заңдылықтары бар. Ол жерде енді оны кейін тағы бір нелерде қарармыз. Немесе мен сіздерге телеграм чатқа оның несін жіберемін. Нитраттардың жалпы заңдылығы қалай ыдырайды. Бұл заңдылыққа бағынбайтындар бар. Мысалы литий карбонаты, аммоний карбонаты, темір карбонаты, темір нитрат, нитраттар. Оларды қарау керек. Так, мына жерде карбонаттар, мысалы кальций карбонаты, кальций СО3, мұны қыздырған кезде бізде кальций оксиді және көмірқышқыл газ. Яғни көмірқышқыл газ бізде қышқылдық оксид, кальций оксиді бізде негізгі оксид. Мына осы үш тұзда да солай. Олар қыздырған кезде негізгі оксид пен қышқылдық оксидке айырылады. Мысалы мынау жерде берілген затымыз ол малахит. Малахит. Және оны біз қыздырған кезде көпірім OH 2 СО3 қан қыздырған кезде бізде мыс оксиді СО2 H2O3 деп. Так бізде барлығы тең болу керек. Ал мыс оксидін алдын 2 қояды дейміз. Так оттегіміз 5 тең осылай. И кальций силикаты да ол кальций оксидімен силикатым 2-ге бөлінеді. Яғни сонда қышқылдық және негізгі оксидке бөлінетін тұздар осы тұздар. Естеріңізде болсын карбонаттар, сульфидтер, силикаттар. Келесі тоғызда белсендіру энергиясы дейді. Енді бұл жерде ережесін сұраған болу керек. Белсендіру энергиясы не? Мына жерде белсенді емес молекулалар қосымша энергия беру арқылы ғана белсендірілуге болады дейді. Әдетте химиялық реакция жүру үшін, бізде бастапқы реагенттердің белгі бір энергетикалық барьерден өту керек. Сол энергетикалық барьерді бізде белсендіру энергиясы деп айтады. Мына бастапқы өзінің энергиясынан белгі бір жоғары деңгейдегі энергияға жеткен кезде олар енді әрекеттесе бастайды. Осы бастапқы энергия мен сол энергетикалық барьердің арасындағы энергияны бізде белсендіру энергиясы деп айтады. Мысалы екі молекула бір бірімен соқтығысқанда өзінің реакция жүре бермейді. Бұл жаңа соқтығысу осы белсендіру энергиясына жету керек. Осыны белсендіру энергиясы деп айтады. Ал енді одан кейін катализатор ұғымы бар бізде. Реакцияның жылдамдығын арттырады деп айтады. Мына жерде қарасаңыздар, катализатордың негізгі функциясы ол жаңағы белсендіру энергиясын төмендету. Сонда жоғарырақ температурада жүретін реакцияларда катализатордың қатысында кішкене төменірек температурада жүргізуге болады деген.
Енді бұл белсендіру энергиясы туралы сіздерде Ариэнис теңдеуі бар. Бұл бойынша ешқандай есеп шығармайсыздар, тек қана осы теңдеудің формуласын білсеңіздер болды. А бұл теңдеу не туралы десең, ол мына температураның реасан жылдамдық константасына қатысты туралы. Бұл жердегі әрбір мәнді сіздерге біліп керегі де жоқ. Жалпы информация ретінде мына теңдеуді білу керектер. Өйткені бұл тестте сұралған, қай жыл екені есімде жоқ, былтырғы жылы или арғы жылы бұны сұраған. Ариэнис теңдеуі деген сұрақ болған. Әдетте бізде енді көбірек қолданатынымыз ол ван көп теңдеу. В2 бөлінген В1 тең гамма делтаты бөлінген 10 деген. Бұл да мысалы жаңа температураның жылдамдыққа әсерін зерттейтін заңдылық. Бізде көбінесе ENT-де осы формула бойынша есептер беріледі, осы формула бойынша көбірек тапсырма беріледі. Ариэнис теңдеуі ол тек қана олимпиадада беріледі. Мұны сіздерге жалпы формуласын білсеңіздер болды. Келесі. Массасы 5'те 3 грамм натрий карбонатының көлемі мынадай колбада еріткенде әзірленген ерітінің малярлық концентрация. Яғни сыны сұрап отыр. Сол деп отырғаным бұл зат мөлшері бөлінген көлем. Ал енді көлем сіздерде беріліп тұр. 0,5 литр. Ал енді зат мөлшері керек, онда біз мынау массадан зат мөлшерін табамыз. Зат мөлшері деп отырғанымыз масса бөлінген малярлық масса. Массасы бізде 5'те 3 грамм деп берілді. Малярлық масса бізде натрий карбонаты, натрий 2SO3. Ол бізде 106 болу керек. 106 грамма. Көбейтілген 0,5 литр. Мынадан бізде қанша қалады? 2, 1, 0 бүтін 0,1. 53'ке бөліп кетсек, онда 0'de 1, мынау 2, мына жерден 1 қалады. Сонда 0'de 1 малярлы болып шығады екен. Концентрациямыз. Бұл да бір қатты қиын есеп емес. Енді 11'де. Суда мынадай Глаубер тұзын еріткенде алынған ерітіндегі тұз натрий сульфатының массалық үлесі дейді. Онда бізде массалық үлесі натрий сульфатын сұрап отыр. Натрий 2SO4. Ол формула бойынша масса натрий 2SO4-ті бөлеміз масса ерітіндіге. Көбейтеміз жүзге. Енді бізге ерітіндінің массасы ол не? Су мен тұздың массасының қосындысы. Масса ерітіндіміз 339-ды қосамыз 161-ге 500 грамм. Енді натрий сульфат ол судың ішінде ешқандай натрий сульфаты жоқ. Натрий сульфат тек қана Глаубер тұзының ішінде. Онда біз жаңағы Глаубер тұзының ішіндегі натрий сульфатының массасын табайық. Онда кристалл гидраттың құрамында тұздың массасын табуды енді білесіздер деп ойлаймын. Натрий 2SO4. Осылай ғана жазып алуға болады. Мына жердегі МР 322, мына жердегі МР 142. Енді мынау жерде бізде 161 грамм главер тұзы берілген. Мынау массасы қанша? 322-нің тең жартысы 161, онда 142-нің жартысы ол бізде 71 грамм. Болды, енді мына жерде бәрін тауып алдық. Масса натрий сульфатын таптық, ол 71 грамм. Масса ерітіндіні таптық, ол 500 грамм. Осыдан бізде мынаны бөлсек 5, 71-ді бетке бөлсек 14'те 2 пайыз. Дұрыс жауабымыз 14'те 2 пайыз екен. Келесі, бромның физикалық қасиеті дейді. Енді бұл жерде жалпы жауаптар қандай берілгенін білмейміз. Бромин тұйықта, қоңыртықта, улы деген сондай жауаптар болуы мүмкін. Нақты оның жауаптар болмағандықтан айта алмаймыз. 13'те 2'де 8 грамм сөндірілмеген әктен алынатын сөндірілген әктің массасы. Және сөндірілмеген әк деп отырғанымыз калций оксиді. Бұдан сөндірілген әк алу үшін сұндықтан сонда калций гидроксиді. 2'де 8 грамм
Anlık doktor kanseri oldu. 56, Najir'de 74, 56'nın cevabı 28, 74'ün cevabı 37, Ali'nin bize 28'imiz 37, sonunda 37 gram. Yani 2 litre, sonunda 37 gram. Evet. 2 litre de bize. Natri, kali, kalsiyum iyonlarının cevabını tutuyor değil. Şimdi bu sizlerden ne var? 9. klasın kitabında bu informasyon. Natri sarı tüttü. Tek bunları da tutuyorum bilgisayın. Natri sarı tüttü. Kali kulgun tüttü. Kalsi kırpış kızıl tüttü. Şimdi mesela litiy tam kuraydı tüttü deyip dur. Strontium şımpay kızıl deydi. Bari sarı jasıl deydi. Bu kalan yöndarda eske saktau kerek, etkeni sizlerge mına köyüm berse, ol kelesinde başka köyüm berim mümkün. Ya natri sarı turus. Sonda sizlerde mına başka tüplerde de eske saktau kerek. Kali kulgun. Так. Енді мынау жерде біз алдында бұл тесттер талдаған, сондықтан енді мен жылдам жылдам айтып кетіп жатырмын сіздерге. Кері байланыс еш нәрсе жасаған жоқпын. Қазір біз негізгі теориялық бөлімге аз қалдық. Құрамында мынадай сутек атомы бар, сөндірілген әктің массасы дейді. Енді осы есепте кішкене көңіл бөлетін жері бар мына есепте. Өйткені сөндірілген әгіміз сол калций гидроксиді. Осының құрамында сутек атомы бар дейді. Яғни сутек атомы ол NH-ті беріп тұр. Тек қана сутекті беріп отыр. Енді мынау сан бойынша ол Авогадро санына тең болып тұр. Онда зат мөлшерін сутек табуға болады. Зат мөлшері H-іміз. Бұл 6,102 көбейте 10-ның 23 дәрежесін бөлеміз. 6,102 көбейтеген 10-ның 23 дәрежесін. Осыдан 1 мол шығады. Сутектің зат мөлшері 1 мол шығады. Ал онда калций гидроксидінің ішінде 1 калций атомы, 2 оттек атомы және 2 сутек атомы бар. Бұның элемент құрамы осылай. Демек 1 мол калций гидроксид болса, 1 мол калций, 2 мол оттек, 2 мол сутек болады. Бұл 1 мол калций гидроксидінде. Ал енді бізде керісінше сутек 1 мол. Сутек 1 мол болса, бізде мына калций гидроксиді қанша болу керек? Онда мынау мәнге қарасаңыздар, 2 мол сутек ол 1 мол калцийдің ішінде болады. Онда 1 мол сутек оның жартысы 0,5 молдың ішінде болады. Өйткені мына коэффициенттердің қатынасына сәйкес. Сонда бізде массасын сұраған, масса калций гидроксидіміз сол зат мөлшері 0,5 мол, малярдық массасы 74, тұзан 37 грамм тұрады. Мына есеп енді бұрын көп кездеспеген есеп, мына жаңа типтегі, жаңа формадағы есеп. Осыған көңіл бөліңіздер. Сонда қандай да бір элементтің сіздерге жаңағы атом санын беріп жатыр. Немесе қандай да бір элементтің зат мөлшерін беруі мүмкін алдағы уақытта. Сонда оны сіздер мындай формуланы атомдарға бөлу керек. 37 иә. Жауап 37 шығады. Келесімізде сынты ерітінділеріне тән қасиеттер дейді. Бұл жерде нақты жауаптармен берілген қолға сабынданып білінеді дейді, сосын қылдық активпен әрекеттеседі, индикатордың өзгертеді дейді. Бұл басқа қандай варианттар екен белгісіз. Сол дұрыс жауаптары ғана жазылып тұр. Жер бетінде кең тараған бейметалдар дейді. Бұл да енді әр жыл сайын келіп жүретін сұрақ. Бұл жерде жер бетінде ең көп таралған ол оттек 49,5%, одан кейін кремний 25,7%. Бұл екеуі де бейметал. Сонда бұл оттек пен кремний болу керек. Одан кейін келесі таралғандар ол алюминий, темір, калций. Енді осы жерде алюминийді жақсы білу керектер, өйткені жер қыртысында кең таралған метал деген де сұрақ бар.
Одан кейін жаңағы Каспий жер қазысында таралу бойынша 5-ші элемент деген информация бар кітапта. Сондықтан осыларды да кішкене еске сақтау керек. Но ең болмаса осы алюминий, темір, кальций, натрийға дейін алғашқы 5-теуін, 6-тауын бөлу керексіздер. Келесі енді 18-де алюминий мен натрий гидроксиді ерінісі әрекеттескенде түзілетін өнімдер дейді. Бұл бағана болды бізде. Бас жағында сұрақ не? Алюминий гидроксиді ерітінді, бұл жерде естеріңізде болсын. Ерітінді деп тұр. Бұл да судың қатысында болады. Натрий, мына гидроксиалюминат түзіледі. Және сутек газ түзіледі. Мына теңдеу тағы есептерде де кездеседі. Сондықтан мынаны көңіл бөліңіздер. Натрий алюминаты емес. Өйткені бұл жерде ерітіндімен деп тұр. Қыздырған жағдайда болса, онда натрий алюминат түзіледі. Былай ерітіндісі деп қана беріп, ешқандай температура туралы айтылмаса, онда гидроксид алюминат түзіледі. Натрийдің гидроксид алюминат. Келесі бізде кремний оксиді әрекеттесетін заттар дейді. Бұл жерде ешқандай заттар біз жауаптары жоқ. Бірақ енді кремний оксидінің қасиеті бойынша ол силицium O2 бізде қышқылдық оксид. Демек ол жаңағы сілтімен әрекеттесу керек. Ол сілті болғанда натрий гидроксиді, калий гидроксиді осындай сілтілермен. Одан кейін негіздік оксидпен. Натрий оксиді, калий оксиді, кальций оксиді деген сияқты негізгі оксидтермен әрекеттеседі. Одан сырт мынау жерде бір маңызды қасиеті бар. Мүмкін осы берілген болуы мүмкін тестте ашфтормен әрекеттеседі. Ашфтор әдетте қышқыл. Енді біз жалпы заңдылық бойынша білеміз, қышқылдық оксид қышқылмен әрекеттеспейді әдетте. Но бірақ мынау кремний оксидінің өзіне тән ерекше қасиеті ол мынау ашфтор. Ашфтор балқып қышқыл деген аты бар. Не балқытқыш қышқыл. Ол балқытқыш қышқыл деп аталған себебі де осы. Мысалы кремний оксиді қышқылдық оксидтердің ішінде белгілі мөлшерде ол инертті. Жаңағы химиялық әрекеттесуі белсенділігі төменірек. Ал сонымен әрекеттесетін болғандықтан, соны ерте алатын болғандықтан жалпы оны балқытқыш қышқыл деген аты берілген. Мысалы ол жаңағы неменде шыны ыдыстардың ішінде сақталмайтын қышқыл дегенде тест сұрағында бар. Шыны ыдыстың ішінде сақталмайтын қышқыл ашып тұр. Өйткені жаңа шыныны сіздер жақсы білесіздер. Мысалы әдетте қарапайым шыны ол бізде натрий 2О, кальций О, 6 силициум O2. Бұл әдеттегі жай шыны. Ал енді химиялық шыны болған кезде мына натрий 2О-ның орнында калий 2О болады. Сонда қарасаңыздар ол шынның құрамында кремний оксиді бар. Кремний оксиді мына ашып тұрмен әрекеттеседі де оны жаңағы шынын ерітіп жібереді. Сондықтан тестте сондай сұрақ бар. Жаңағы шын ыдыстарда сақтауға болмайтын қышқыл деген. Сонда ашып тұр. Естеріңізде болсын. Так, соңғы 20-сын сұрақ бұл бізде гидролиз туралы екен. Калий хлориді, натрий сульфиді. Ол сразу формуласын жазайық. Калий хлориді, натрий сульфиді, литий нитрат. Мынадай ерітінділердің ортасы және pH мәндері дейді. Енді жалпы гидролиз кезінде мынаны жақсы білу керексіздер. Жаңа тұздың құрамы деген. Тұздың құрамы. Ол қандай негізбен қандай қышқылдан түзілген. Мұнда бізде күшті негіздер бар. Бұлар сілтілер. Сілтілер бізде күшті негіздер. Сосын барлық ерімейтін негіздер. Барлық ерімейтін негіздер. Және аммоний гидроксиді бұлар әлсіз негіздер болып саналады. Аммоний гидроксиді әлсіз негіздер болып саналады. Ал енді күшті қышқылдар. Мынау жерде 6 қышқыл берілген. Енді осының ішінде ең бастапқы мынау үшеуін өте жақсы білу керексіздер. H2O3, H2S4. Бұлар ең көп кездесетін қышқылдар. Мына үшеу. Тұз қышқылы, азот қышқылы, күкірт қышқылы. Енді осы қышқылдар ең күшті қышқылдар.
Әдетте осы күшті негізбен күшті қышқылдың тұздары олар гидролизденбейді. Гидролизденбейді. Олардың баш мәні жетіге тең. Ал егер бізде қандай да бір құрамда әлсіз болса онда гидролиз болады. Сосын мына жерде орташа күшті қышқылдар деген бар. Орташа күшті қышқылдың тұздары олар гидролизденеді. Естеріңізде болсын. Орташа күшті қышқылдың тұздары да гидролизденеді. Енді осы бойынша біз қазір нақтырақты қарасақ, калий хлориді. Оның негізі бізде калий OH, қышқылы H2O. Күшті негіз күшті қышқыл, яғни гидролиз жоқ. Гидролиз жоқ болса, онда оның pH мәні 7-ге тең. Онда pH ортасы бізде 7, ерітіндісі бейтарап. Дәл осылай біз қалғандарын да жасаймыз. Сонда литий нитраты бейтарап тұрмыз. Бізде натрий сульфиді қандай орта көрсетеді? Натрий 2С. Натрий 2С қандай орта береді бізге? Жазып жіберіңіздер. Натрий 2С қандай орта береді? Так, негіздік деп жазып жатыр. Иә. Бұл жерде натрий OH және H2S. H2S мына жерден қарасаңыздар міне әлсіз қышқыл. Мынау әлсіз қышқыл. Онда мынау күшті негіз. Мұнда қайсысы күшті соның ортасын көрсетеді. Сондықтан бізде негіздік орта немесе сертілік орта деп жазамыз. Дұрыс, негіздік немесе сертілік. Енді мынадай сұрақ болсын. Калций карбонаты болсын. Мынау қандай орта көрсетеді? Калций карбонаты қандай орта көрсетеді? Так, мына жаққа көрінбей қалды. Мына бетіне жазайын. Калций суығыш қандай орта көрсетеді? Калций карбонаты. Негіздік орта, негіздік орта, сілтілік, не? Негіздік, негіздік. Так, мынадай жалпы гидролиздің кезінде енді бұл ең көп таралған тақырып бұл гидролиз әрбір нұсқада болатын сұрақ деп те айтуға болады. Осы жерде бір көңіл бөлу керек. Ол гидролиз суда еритін тұздарға ғана қатысты. Бізде кальций гидроксиді ерімейтін тұз, сондықтан мынада гидролиз жоқ. Гидролизденбейді. Маған көңіл бөліңіздер. Иә, ерімейді, сондықтан ода гидролиз болмайды. Ол қандай негіз, қандай қышқыл болсын бәрібір. Ерімейтін тұзда гидролизденбейді. Иә. Ерімейтін тұздар гидролизденбейді. Осыған көңіл бөліңіздер. Енді кейбір жағы сіздерді ерігіш кететіні минуспен тұратындар. Минус деп тұратындар. Бұл минутпен тұратындар толық гидролизденетіндер. Толық гидролизден. Өйткені оның әлсіз негіз, әлсіз қышқылдың тұздары олар. Ерітінде болмайды деп тұратындар олар толық гидролизденетіндер. Жақсы, онда бізде бұл алдындағы 20 сұрағымыз осы. Енді бүгін сіздермен теориялық тақырыптарды қарастыратын боламыз. Теориялық тақырыптарды. Осының ішінде сіздер сөзсіз білуге тиісті теориялық 10 бөлім деген. Жалпы ОБТ-да сіздер сөзсіз білуге тиісті. Ол біріншісі атом құрылысы мен период ұзамдықты өте жақсы білу керектер. Екінші химиялық байланыс. Химиялық байланыс болған кезде оның ішінде тағы кристалдық тор деген ұғым бар. Оны да білу керексіздер. Электролиттік диссоциация. Ну, негізі мынау электролит диссоциация мен гидролиз екеуі ол 9-шы класстағы бір тарау. Но бірақ ENT-да бұлар екеуі де өте жаңағы танымал тақырыптар, өйткені 9-шы класта өзі негізгі осы бір тарау бар. Қалған тараулардың барлығы 10-шы кластың материалында қайталанады. Сондықтан 9-дың сұрақтарынан ең көп келетін осы электролиттік диссоциация мен гидролиз. Электролит диссоциация кезінде жаңағы ион алмасу реакциясы бар.
Электролит, әлт электролит, орташа электролит, сондай теориялық сұрақтар болады. И гидролит. Одан кейін металдардың жалпы сипаттамасы. Бұл сіздерде 9-шы класта және 10-шы класта бар. Но меніңше, ана 10-шы кластың ескі кітабын оқытаңыздар, сол жерде бар. Ну, 9-шы класта оқымайық, 10-шы кластың ескі кітабын оқытаңыздар болады. Бұл жерде жаңағы сілтілік металл, сілтілік жер металл, сосын D элементтер. D элементтер болған кезде оның ішінде 4 элемент сіздерде нақты берілген. Мыс, мырыш, темір, хром. 4-өнің химиялық қасиеттерімен, жаңағы қосылыстарымен берілген 10-шы кластың кітабында. Осыларды жақсы қарау керектер. Әсіресе олардың жаңағы минералдары бар, табиғатта кездеседі деген. Одан кейін бейметалдардың жалпы сипаттамасы деген. Бұл жерде енді үлкен үлкен тақырыптар бар. Жаңа азоттың топшасы бар, күкірттің топшасы бар, оттек топшасы деп те айтамыз. Алкогендер. Сосын галогендер. Галогендер. Фтор, хлор, бром, йод дегендер. Бұлар үлкен үлкен тақырыптар. Бұдан сырт бізде көміртек топшасы бар. Ну, жалпы өз ол 4 топтың элементтері туралы бұл да 10-шы кластың ескі кітабында бар. Сол жерден оқисыздар бұлардың теориясын. Химиялық реакция жылдамдығы химиялық тепе-теңдік. Енді тепе-теңдік ол көбінесе көп жауабын таңдауда келетін тапсырма. Тепе-теңдік. Енді жылдамдықта бұл теориялық бөлімі жаңа көп жауабын таңдауда кездеседі. Бұлар да 10-шы кластың кітабында бар. 10-шы кластың 4-ші сұрауы ма, 3-ші сұрауының соңына қарай. Одан кейін бізде көмірсутектер. Енді бұл жерде жалпылама айттым көмірсутектер. Енді оның ішінде жаңағы алканы бар, аренге дейін. Олардың алынуы қалай алынады? Сосын физикалық қасиеттер. Әсіресе әр қайсы көмірсутектердің біріншісін білу керексіздер. Мысалы, метанның физикалық қасиеті қандай, түсі қандай, иісі қандай, мысалы, бензол қандай, агрегаттық күйі қандай. Бұл информацияларды білу керексіздер. Өйткені ол тестте келетін сұрақтар. Мұны теориялық әдетте оқушылар айтады, теория бізге қиын деп. Ол теория қиын болған кезде осы теориялық сұрақтар осы жерлерден алынады. Сондықтан олардың физикалық қасиеттерін жақсы білу керексіздер. Әрбір топтың біріншісін. Одан кейін оттекті органикалық қосылыстар. Енді бұл жерде жаңа 9 класс бар. Спирттен бастайды. Спирті бар, фенол, альдегид, кетон бар, карбон қышқылы, күрделі эфир бар. Көмір сулар бар, майлар бар. Осылардың барлығы оттекті органикалық қосылыстар. Енді олардың алынуы, физикалық, химиялық қасиеті енді осы информациялардың барлығы теориялық сұрақта болады. Одан кейін химияның алғашқы ұғымдары. Енді бұл жаңағы тесттің басындағы сұрақтарда кездесіп жатады. Ең оңай сұрақтар. Мысалы, зат мөлшеріне қатысты физикалық құбылыс, химиялық құбылыс деген. Енді қазір нақты бізде тапсырмаларды қарайық. Енді оған дейін сіздерде жалпы теориядан жаңа 10 бөлім бар деп негізгі деген. Енді оның ішінде мысалы біз жаңа тотығу толыққанды электролиз дегендерді айтқан жоқпыз. Өйткені электролиз ол өте сирек келетін тақырып. Келеді, бірақ өте сирек. Тотығу толыққанды да кейбір нұсқаларда ғана болады. Барлық нұсқада бар деп айтуға келмейді. Оны жаңағы тотығу толыққанды былай да білуге болады. Мысалы, егер сіз мынау жердегі бейметалдарды қарасаңыз, мынау жердегі бейметалдарды қарасаңыз, бұлардың реакцияларының барлығы негізінен тотығу толыққанды реакциялар болады. Аның реакцияларының барлығы тотығу толыққанды реакциялар. Яғни осы тақырыптарды оқытсаңыз, сіз тотығу толыққанды реакциясын толық меңгересіз деген сөз. Сондықтан тотығу толыққанды өзім бөлек айтқан жоқпын. Енді есептеулерді сіздер сөзсіз білуге тиісті. Ол бірінші зат мөлшері бойынша есептеу. Зат мөлшерінің өзі 4 формуласы бар. Ол 4 дегенде жаңағы үшеуі әдетте формула, мысалы зат мөлшері болады. Молекула санының, бөлшектер санының Авогадро санына қатынасы, массаның малярлық массаға қатынасы, көлемнің малярлық көлемге қатынасы, сосын жаңағы концентрация мен еркіндік көлем. Мынаны көбейтіндісі. Осы 4 формула зат мөлшеріне қатысты. Бұларды жақсы білу керек сізде. Одан кейін қарапайым реакция теңдеуі бойынша пропорция бойынша есеп шығару. Бұл да әр нұсқа сайын кем дегенде 2 есеп болады. 1 2 есеп болады. Қарапайым теңдеу бойынша есептеу. Одан кейін артық реагент бойынша есептеу. Бұл да нұсқа сайын болатын есеп. Әр нұсқада кездесетін есеп. Шығым да солай. Сосын қоспаның есептеу. Қоспаның есептері ол әртүрлі формада. Мысалы, әрекеттеспейтін қоспа, газ қоспасы, ерітінді, металдар қоспасы. Осы 4 формадағы есепте бір нұсқада болуы мүмкін. 4 формадағы есеп. Бұның барлығы қоспа болып саналады. Бұлардың барлығы бір нұсқада кездесуі мүмкін. Осы есептерден осы 5 типті сіздер жақсы білсеңіздер,
Bular kim дегенде бір 10 балдық сұрақ болады сіздерде ENT-да. Яғни осы тақырыптардың есептерін шығара алу керектер осыларға қатысты. Жақсы, сонда бізде енді бірінші жаңа атом құрылысы атомда электрондардың орналасуы бойынша период тұзандылық бойынша сұрақтарды қарайық. Бірінші сұрақ бұл енді қаңтарда болған сұрақ. Қай жауап дұрыс? Біріншіде. Бұны сіздер көрген сұрақ. Элементінің құрамы дейді. М-ді деп отырған сол Менделеев элементі. Бұны жай период кеткені қолданып қана табасыздар. Дұрыс жауап қайсы? Бұны сіздер шығарған сұрақ қой. Менделеев деп отырған ол 101-ші элемент сіздерде период кестеде. Тонг массасы 258 болу керек. Бұл анау актиноидтардың ішінде тұр. Сонда дұрыс жауабымыз бізде құрамын сұрап отыр, яғни неше протон, неше нейтрон, неше электрон. Иә, Е вариант. Яғни мынау реттік нөмір ол протон мен электронға тең, протон мен электронға тең реттік нөмір. А нейтрон санын мынау 258-ден азайтасыздар. Бұндар 157 нейтрон. Бұл оңай сұрақ. Екінші, атомның құрамында протондар саны сәйкес келеді. Протон саны неге сәйкес келеді? Мысалы жаңа Менделеевдегі протон саны бізде неге сәйкес келеді? Екінші сұрақта. Біріншісі дұрыс. 2D дейді. Протон саны реттік санына сәйкес келеді. Иә. Яғни мысалы бізде натрийді алсақ 1:23. Онда оның реттік нөмірі 11. Ол бізде протон санына тең болады. 2D жауап дұрыс. 3D. Фосфор және азот атомдарындағы нейтрондар қосындысы дейді. Фосфор және азот атомдарындағы нейтрондар қоспасы. Енді әдетте бізде изотоп деген ұғым бар. Бірақ бұл жерде ешқандай изотоп екенін айтпаған. Онда біз период кестедегі бойынша қараймыз. Период кестеде бізде фосфор 15-ші элемент, атомдық массасы 31. Азот бізде 7-ші элемент, атомдық массасы 14. Енді сіздерден сұрап отырған нейтрондар қоспасы. Неше болу керек? Жиырма үш дейді. Үш е дейді. Так. Нейтрондары десе, онда біз он алты плюс жеті. Дұрыс, 16 + 7 болады. Өйткені бізде мына жердегі нейтрон атомдық массасын азайтамыз, 16 нейтрон. Мына жерде бізде 7 нейтрон. 16 + 7 ол 23. Да. Енді төртте. Төртте натрий дейді. Бұндай сұрақтарды оңай шешу керексіздер. Мынау электрондық құрамға берілгенде басындағы электрондарды қосып шығасыздар. 2, 2, 6, 1 қоссақ барлығы 11 шығады. 11 электрон. Енді реттік нөмірге тең 11. Мұнда 11-ші элемент сіздерде натрий. Натрий. Бұндай сұрақтарды ешқандай қате жібермеу керексіздер. Бұл ең оңай сұрақтар. Келесіде. Бесте. Бесінші сұрақ. Үшінші атоптың электрондық конфигурациясы. Енді топтың электрондық конфигурациясы берілген. Бұл жерде қалай табамыз? Қалай анықтаймыз? Үшінші атоптың электрондық конфигурациясы. С жауап дейді. Так. Үшінші атоп деп тұр сіздерде. Онда мынадай NS деп берген кезде сіздер басындағы электрондардың санын қосып шығасыздар. Басындағы электрондардың санын қосындысы бізде 3-ке тең болу керек деген сөз. Біріншіде бізде 7 шығып тұр.
En iyi olsun dedi, Galagen dedin siz. Екінші де сәйкесінше 6 шығады. Ол халқы кендір, оттек топшасы. Үште бізде 5 шығады. Азот топшасы. 4 шығады. Көміртек топшасы. И ең соңғысы бізде 3 шығады. Дұрыс жауабымыз Е екен. Бұл да оңай сұрақтар. Бұл да оңай сұрақ. 6-да. Төртінші период элементтеріне сәйкес келетін электрондық формула. Төртінші период элементтеріне сәйкес келетін электрондық формула. Қай жауап дұрыс? Алтысы дейді. Так, ернұрсы деп жатыр. 6 V дейді. Аяжан. С. В. Так. 2019 жылғы базаны сұрақ дейді. Так. Әсіз дұрысы қайсы болады сонда? В дейді. Так. Дұрысты иә, дұрысты Б болады. Енді бұл жерде қалай анықтаймыз? Төртінші период дегенде, мына периодтың нөмірі мынау сандарға сәйкес болу керек. Осы сандардың ең үлкені 4 болу керек сіздерде. Ең үлкені 4 болу керек. Мысалы, мына бірінші берілгенде 6, яғни бұл бізде 6-шы периодтың элементтерін сіз. 6-шы период. Екіншісіне қарасақ 3, 3, 3, максимум 4 болып тұр, онда ол 4-ші период. Келесі бізде міне үлкен 5 болып тұр, онда 5-ші период. Осылай анықтай саламыз. Мынау сәйкесінше 3 болып тұр, 3-ші период. Мынада ең үлкен сан 5 болып тұр, 5-ші период. Бұл да бізге қиын құбылдырмау керек. Заңдылығын біліп алсаңыз, оңай сұрақ. Сонда мынау электрон формуладағы ең үлкен алдындағы бұны бас квант сан дейміз. Бас квант сан ең үлкені сол периодын көрсетеді. 6-шы период, 4-шы период, 5, 3, 5. Яғни бізге дұрысы Б жауап екен. Жақсы, келесі. 7-ші тапсырмада. Үшінші топта жоғарыдан төмен қарай атом радиустары дейді. Бұл бізге периодтық заңдылық бойынша сұрақ. Жоғарыдан төмен қарай атом радиусы. Не болу керек? Қалай болу керек? Үшінші топта дейді. Яғни бұл алюминийдің топшасы. С жауап дейді. С дейді. Атом радиусы жоғарыдан төмен қарай артады. Жалпы топта бізде төмен қарай артатын екі қасиет бар. Ол біреуі атом радиус. Радиусы артады. Және екіншісі не еді? Тағы қандай қасиет артады? Жоғарыдан төмен қарай атом радиусы артады. Тағы не артады? Екі қасиет артады. Қалғаны кемейді. Жоғарыдан төмен қарай. Радиус артады. Сосын тағы не артады? Металдық қасиет. Металдық қасиет. Металдық қасиет артады. Но металл қасиет артта, онда бізде сәйкесінше тотықсыздандырғыш қасиет артады. Тотықсыздандырғыш қасиет артады. Болды. Мына үш қасиет бізде жоғарыдан төмен қарай болған кезде артатын қасиеттер. Ал енді бізде келесі бейметалл қасиеті. Бейметалл қасиет. Ол кемиді жоғарыдан төмен қарай иондану энергиясы. 5-ші иондану энергиясы. Иондану энергиясы.
Oldaki mide. Bu denginin elektrik tesislik. Ol da kemide. Elektron tartık degen bar. Ol da kemide. Tot kıtırıştı katiyet. Ol da kemide. Now katiyetler. Now katiyetler. Osu periyotu zanlıkta öte jahtı bülü gerektir. Şimdi now periyot boyunca. Periyot boyunca. Soldan onga varay. Soldan onga. Bunlar kersin şey. Onda mınau soldan оң карап, мына касиеттин баарлыгы артат, мынанын баарлыгы артат, а мына касиеттер кемейди. Период боюнча. Жакшы, сонун менен бизде атом радиусубуз артат деген жооп тур. Келеси 8-де. Металдарга жатпайды. Кайсы металл эмес? Жана бизге металдарга жатпайт деген сөз бейметалды табуу керек деген сөз. Бейметалымыз E H deydi. E және H. E H. E F H. E F H deydi. Так. Дұрысы, дұрысы. E G H болу керек. E G H. Но бірақ жағы тест центрдің жауабында тест центрдің жауабында осы J-ді санамай кеткен. Бейметалға жатпайды деген, яғни бізге бейметалдарды табу керек ғой. Бұл жақсы еді. Бұл бізде мырыш металға жатыр. Так, ары қарай. Келесі. Мынау сұрақ ол апелляцияда болған сұрақ. Ендігі мүмкін алып тастады оны. Жаңа екі жауапты қалдырды. Келесі де. Бейметалдық қасиеттердің өсу қатары. Бейметалдық қасиеттің өсу қатары дейді. Бұл да периодтық заңдылық бойынша. Бізде фосфор, кремний, алюминий. Bunlar bizde 3. periyotta tur. 3. periyotta. Birinci alümini, odan gen kremini, odan gen fosfor. Şimdi bunda sıraqqa köngül bölmüzdür. Bimetallı kasetin ösü qatarı deydi. Ösü qatarı deyin siz, bimetallı kaseti tömeninden joğarısına qaray ornasu kerek. Mına jerde kersinçe ornasqan. Joğarısından tömenine qaray. Endi kelesi bizde kömürtek Кремний, Германия, олар бір топшада орналасқан. Олар бір топшада орналасқан. Көміртек, Кремний, Германия. Бұларда кемі өреті бойынша орналасқан. Тор, хлор, бром. Ол да кемі өреті бойынша орналасқан. Дұрысы, азот, оттек, тор. Иә, е жауап дұрыс. Келесі, онда. Дұрыс. 10-шы жауапты. СДФ дейді. Орбиталдарының пішіні шар тәріздес элемент. Енді пішіні шар тәріздес деген ол қандай орбитал? Пішіні шар тәріздес ол сіздерде S орбитал. Яғни сіздерге мына жерден S элементті табыңыздар деп. Сіз S элементтер периодтық кестеде санаулы ғана. Олар сіздерде бірінші А топшада және екінші А топшада осы бірінші екінші А топшаның элементтері одан кейін гелий. Ол да осы бар жоғы 14 элемент. 14 элемент бізде S элементке жатады. Мына дұрыс жауабымыз. Дұрыс жауабымыз. Калий бізде бірінші А топшанікі. Калций бізде екінші А топшанікі. Натрий бірінші А топшанікі. Сонда үш жауап. С, Д, Ф. Иә. Бұл да жеңіл сұрақ. Келесі. Ядросында нейтрон көп элемент дейді.
Nitronu Goblin'imin. Bunu kalay anıtlayayım. Hay elementin nitronu. Yadrosunda nitronu kovalent. Бул жерде енді әр қайсын жеке қарау керек. Ол хлор бізде 17'де 35'те болайық, өйткені бұл жерде 35'те 5 деп ала алмаймын. Иә, айсылу аргон деп жазып жатыр. Да. Иә, дұрысы аргон болу керек. Калий бізде 19'да 39. Бұл жерде 20 нейтрон бар. Мына жерде 18 нейтрон бар. Натрий бізде 11'де 23. 12 нейтрон бар. Так, аргон бізде 18'де 40. 22 нейтрон бар. Неон бізде бұнда 20. 10 нейтрон бар. Сонда дұрысы аргон болу керек. Аргонда 22 нейтрон бар екен. Енді хлорды егер сіздер хлор әдетте біз 35 деп есептеп аламыз. Мына жағдайда хлор берілсе оны 35 деген изотопын аласыздар. Келесі 12'де. 12'де. Негізгі топша бейметалдарының рет саны артқан сайын артады дейді. Негізгі топша бейметалдарының рет саны артқан сайын деген сөз ол жоғарыдан төменге қарай деген сөз. Рет саны осы жоғарыдан төменге қарай артады. Негізгі топшада деп тұр. Енді бізге артатын қасиеттерді қараймыз. Біз жаңа айтқанбыз, қасиет артады ол. Атом радиусы. Металдық қасиет. Және тотықсыздандырғыш қасиет. Тек А, Е, Д дейді. А жоқ, А болмайды. Рет саны артқан сайын бейметалдық қасиеті кемейді. Тотықсыздандырғыш қабілеті. Тотықсыздандырғыш қабілеті артады, дұрыс. Атом радиусы артады. Тотықсыздандырғыш дұрыс емес. Электр терістік дұрыс емес. Валенттілік электрон ол топта тұрақты болады. Валенттілік электрон топта тұрақты болады. Ол периодта артады, топта тұрақты болады. Электрон тартықты. Ол да дұрыс емес. Ядро заряды. Ол дұрыс. Өзі басында бергенде өзі солай айтқан бізге. Рет саны артқан сайын деп отыр. Рет саны деп отырғанбыз. Ядро заряды артқан сайын. Сонда бізде Б, С, H болу керек. Б, С, H. Е болмайды, иә. Электр тестілік. Біз бағана айтқанбыз. Яғни топ бойынша жоғарыдан төмен қарай атом радиусы металдық қасиет тотықсыздандырғыш қасиет артады деп. Б, С және А жауап тұр. Ядро зарядты артады. Так, бұл да түсінікті деп ойлаймын. Келесі. Топта тірілік металдардың химиялық белсенділігі артады. Себебі бұл топта деп айтып отырса, сіздерде онда сәйкесінше ол жоғарыдан төмен қарай деп қабылдайсыздар. Ешқандай бағыт айтылмаса. Эфир сақталма, иә сақталады. Анау үстіне бағана жазып қойып едім, тікелей эфир сақталады деп. Так. Топта сілтілік металдардың химиялық белсенділігі артады дейді. Себебі қандай еді соны? Қандай себеп? 13-ші сұрақта. Себебі қандай? Так, валенттілік электрондарының байланысы күшейеді дейді. Бұл керісінше, валенттілік электрондардың байланысы күшейеді ол жаңағы металдық қасиет емес, бейметалдық қасиетінің артуы болып саналады. Сондықтан бұл дұрыс емес. Тотықсыздандырғыштық белсенділігі кемейді. Біз жаңа ғана айттық, бұл радиус артады, тотықсыздандырғыш қасиет артады. Және металдық қасиет артады деп. Және ол да дұрыс емес. Сыртқы электрондары қиын үзіледі. Бұл ар жауап екеуі бірдей. Байланысы күшейсе, оның үзілуі қиын болады. Радиус артады.
Kilit video. Valentlik elektronlarının baylansı L3'ydi. Yani duruş cevabı olsa. Radyosu artkan sayın, valentlik elektronları yadrodan alt ornalaşıp basaydı. Alt ornalaşkan sayın, onların baylansı L3'ydi. Baylansı L3'ydi, o metal kasetin artı ornalaşıp bilet. Metal kasetin o elektronu beru. Sonda durusu bizde dır cevap. Katyonlar tüzüge kajetli energiya artadı. Bu söz jaha yondanu energiyası. Yondanu energiyası deyin söz ol elektronu beruge jumsalatın energiya. Yondanu energiyası. Bu bir metal kasetpen birdey bolatın edi. Sonda durus cevap bizde D. Ya D var ya. Korgasının sırtı elektron kabatındaki elektron sanı deyin. Korgasının sırtı elektron kabatındaki elektron sanı. Ya, yine sakladı. Korgasının sırtkı elektron kabatındaki elektron sanı. Evet. Korgasın bizde 82. element. Bilmem bu. Bunu elektronların kabatka bölüp kereği yok. 14 A дейді. Айтып ол 4 деп жазып жатыр. Бізде қорғасын ол период бойынша 6-ші периодта тұр. Оны егер қабатқа бөлсек, 6 энергетикалық деңгей болу керек. Так, 82, онда 1-ші 2, 8, 18, 32 деп те жазуға болады. 50, 60, 18, 4. Осылай. Сырт қабаттағы электрон саны оның топ нөміріне тең болады. Қорғасын бізде 4-ші А топшада тұр. Білем бұл 4-ші А топшада тұр. Бұлай электронды қабатқа бөлуге болады. Бірақ оны жазып аямын сіздерге. Мынау сыртқы қабаттағы сыртқы электрон қабатындағы электрон саны деген сөз оның топ нөмірі қанша деген сөз. Тобына тең. Топ нөміріне тең. Соны сұрап отыр сіздерге. Сондықтан қорғасын тобына қарасаңыздар, ол 4-ші А топшада, демек, сырт қабатында электрон 4-ке тең. Ал енді, мынау жерде қабаттардың саны, міне, 1, 2, 3, 4, 5, 6, бұл бізде периодына тең. Біз ол қабаттарда электрондық қабаттар немесе энергетикалық деңгейлер деп айтамыз. Энергетикалық деңгейлер. Келесі 15-ші. Бұл бізде жаңағы атом құрылысы бойынша соңғы сұрақ болу керек. Электрондық формулаға сәйкес бөлшек дейді. 1 есе 2, 2 есе 2, 2 по 6, 3 есе 2, 3 по 6. Осыған сәйкес бөлшек. Мына электронның қосындысы бізде 10, 12, 18. 18 электрон болып тұр. 18 электрон әдетте аргонға тән. Бірақ жауапта бізде аргон жоқ. Мына дұрыс жауабымыз қайтып болу керек. Мына жерде қандай ионда 18 электрон бар? Қай ионда 18 электрон бар? Так. Е, С, Е. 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 Я дұрысы Е болады. Дұрысы Е. Яғни бізде катион деген сөз. Катион. Ол электронды берген деген сөз. Осы сұрақта екі жауап бар дейді. Жоқ. Бұл жерде катион. Катион. Электронды берген деген сөз. Әдетте калцийда бізде 20 электрон бар. Но 2 плюс сенсіз 2 электрон берген. Сондықтан 18 электрон қалады. На плюстар ол электрондарды берген. Мысалы, магний 12-ші элемент, онда 2 плюс сенсіз 10 электрон. Сор бізде 9-ші элемент, минус сол қосып алған деген сөз. Онда 10 электрон. Осылай. Қосып орда 15, 3 плюс болғандықтан 12 электрон. Сонымен 15-іміз дұрыс жауап. Жоқ, сы бола алмайды. Өйткені, мынау 3 плюс деп тұр, ол 3 электрон беріп жіберген деген мағынаны білдіреді. Сонда фосфордың өзінде 15 электрон бар. 3 электрон беріп жетсе, онда 12 электрон қалады. Так. Атом құрылысы осымен бітті. Яғни осындай сұрақтарды білу керексіздер сіздер.
Kilise kimyalık baylan. Kimyalık baylanıslar bir de jalpı tört kimyalık baylanıs var. Tört kimyalık baylanıs. Yani kovalent baylanıs iki türü var. Metallık baylanıs var. Odan başka bizde iyonluk baylanıs var. Деңгей молекулааралык байланыстардан сутек байланыс бар. И донорлу акцепторлу байланыс бар. Байланыстардын көлөмүндө силерде сурак болот. Биринчи, бизге байланыштын түрү дейт. Так, мына кандай байланыштын түрү? Мына жерде берилген менчи толук берилмей калган. Ну, биз кез келген затты алайыкчы, мисалы метанды. Метан. Сондай сурак бар негизи. Метан молекуласында байланыстын түрү. Экен мына жерде кандай байланыс түрү деген бардык байланыштын түрүнө жатат ой. Метан молекуласында байланыштын түрү деп атак. 16-да. Метанда кандай байланыш болот? Иондук. Жок, мына 16-нын жалпы сурагы кате берилген. Кате берилген дегенде енді оны мен жазғанда қате жазған болуы мүмкін, қалып кеткен болуы мүмкін. Но бірақ ол қандай да бір затты берді, содағы байланыстың түрін сұрайды мына жерде. Мысалы, метанды берді дедік. Ковалентті, полюсті, яғни D жауап болады. Если метан болса. Ковалентті деп отырғанбыз. Мына жалпы ковалентті байланысты ковалентіні. Бейметалдар ғана түседі. Бейметалдар. Бейметалдар түзөт. Сонда метанда көміртек пен сутек екеуі де бейметал. Ал енді қай кезде полюс, қай кезде полюспіз? Полюспіз болу үшін ол жай зат болу керек. Полюс болу үшін күрделі зат болу керек. Болды. Ковалентті байланыстың жалпы теориясы осы. Осын білу керек. А иондық байланыс болу үшін иондық. Ол бізде затымыз метал мен бейметалдан түзілу керек. Метал мен бейметалдан. А металдық байланыс болу үшін сәйкесінше ол металдан ғана түзілу керек. Так, 17-де. Кешенді қосылыстарға тән байланыс. 17. Кешенді қосылыстар. Мысалы, кешенді қосылыс деп отырғанымыз бағанағы натрийдің тетрагидроксоалиминаты. Мынау зат кешенді қосылыстар жатады. Немесе бізде жаңа күміс айна реакциясында қолданылатын күмістің аммиак ерітіндісіндегі ол жалпы осындай зат күмістің аммиактағы ерітіндісі деген күміс оксидінің аммиактағы ерітіндісі осы заттардағы байланыс түрі донорлы акцепторлы е жауап дұрыс. Бұл теория ретінде еске сақтау керек. Донорлы акцепторлы байланыс болады. Өзі донорлы акцепторлы байланыс үш түрлі затта ғана бар. Сіздерді N-тіде келетін. Ол біреуі осындай кешенді қосылыстарда, комплекс қосылыстарда. Екіншісі ол аммонионда. Үшіншісі актонионда. Актонион деп отырғанбыз H3O+. Актонионы бізде қайдан шығады десеңіздер, ол қылдардан түзіледі. Қышқыл. Мысалы, қышқылдар диссоциацияланғанда актоний ион түзеді. Ол туралы қазір тағы диссоциация кезінде тағы келеміз. Так, 18 сұрақ. 17 сонымен донорлы акцепторлы болды. 18. Молекулалық кристалл торы бар затты. Молекулалық кристалл торы бар заттар. Фосфонионның бізде әдетте көп кездеседі фосфонион. Молекулалық кристалл торы зат бізде қайсы жауап тұр? Диполь деген не дейді? Так, диполь ол жаңағы ковалент полюсті байланысты заттарда болады. Диполь деп отырған екі жаңағы оң заряд теріс заряд болуы. Оны қазір енді мына жерде сұрақтар болса түсіндірейін, болмаса соңына қарай оны айтайық. Диполь деген не?
Artı 7 idi, 18. 18 artı 7 idi. Molekulalı kristal doğrulu zatlar. Nacide konul bölünür. Kristal doğru sıra Dedim molekulalı kristal doğru var zatlar. Dipol aktyon iyonuna emes, aktyon iyonun tüzüyotun bastapkı jaan su molekulası dipoldu molekula deyip aytadı. Su molekulası dipoldu molekula. Так. Dedim мына жерде көңіл бөліңіздер. Молекулалық кристалл торы заттарда әдетте ковалентті полюс байланысты заттар түзеді. Ковалентті полюсті. Ковалент полюс байланысты заттар түзеді. Ну, бірақ, бірақ. Осы ковалент полюстардың ішінде силициум O2 жатпайды оған. Силициум O2-нің кристалдық торы силициум O2-де Atom kristal torçu. Bu da sonunda bir erik teyze. Ay, o denge molekular kristal tor zatlarda yani ek atomda bir metaldar. Yani misal O2, H2, N2, sosun galogendir. Сосын инертті газдар. 8-ші атопша. 8-ші атопша. Одан сырт бізде ақ фосфор деген бар. Ақ фосфор. Осылар молекулалық кристалды тұрсыз. Ақ фосфор деп отырған фосфор. Так. Сонымен 18-де дұрыс жауабымыз А жауап болмайды. Өйткені Кремний оксиді бізде атомдық кристалл тор түзеді. Б жауапта да міне кремний тұр, ол да болмайды. С жауапта көміртек тұр. Ол атомдық кристалл тор, ол емес. Не, Д жауап бізде сутек, азот, оттек үшеуі бар дұрыс. Е жауапта міне ковалент полюсті, ковалент полюсті, ковалент полюсті. Яғни Е жауап дұрыс. Ф те бізде көміртек тұр, атомдық кристалл тор түзеді болмайды. G'da бізде металдар, бұлар металдық кристалл тор түзеді. И дұрысы H болады. Дұрысы H болады. Сонда сіздерде D, E, H деген жауап болу керек. D, E деп жазған. Мұндай мен жазыпты. Так, D, H деп жазған. D, E, H. Не, Америке дұрысы ұқтымда. Дұрысы D, E, H болады. Мен түсінді қой. Молекулалық кристалл торы заттар, сонда ковалент полюс байланысты заттар түзеді бірінші. Екінші, екі атомды биметалдардың жай заттар түзеді. Жаңағы жеті молекула. Одан кейін ақ фосфор бар. Сегізінші, атомның элементтері, яғни инертті газдар. Сосын енді сәйкесінше жаңағы O3, озон, ол да молекулалық кристалл торы түзеді. Так, 19-да. Кремний қышқылындағы сигма байланыстар саны дейді. Кремний қышқылындағы сигма байланыстар саны. Мында бізде бұл жерде құрылымдық формуланы жазу керек. Кремний қышқылы ол силициум O3. H2 силициум O3. Мында кремний дәл ортасында тұрады сіздерде. Оның үш жағында оттек болу керек. Үш жағында оттек болу керек. Енді мынау сутектер оттекке жалғасады. Сутектер оттекпен жалғасады. Кремнийдің өзіне жалғаспайды. А мында кремний. Енді бізде білесіздер оттек бар жерде эквивалентті болу керек. А мынау бір оттек эквивалентті болмай қалды, онда мына жерге қосып байланыстырамыз. Болды. Мынау кремний қышқылының құрылымдық формуласы. Кремний қышқылының құрылымдық формуласы. Так, бізде Етім. Осылай. Сонда бізде сигма байланыстың саны бұл жерде. Сигма байланыстарды қалай санаймыз? Ол бізде міне жалғыз байланыстың барлығы сигма болады. Міне 1 сигма, 2 сигма, 3 сигма, 4 сигма. И мынау 5-сі. И мынау қос байланыс ол пи болып саналады. Сонда 5 сигма болады. 5 сигма байланыс. Дұрыс жауабымыз. Енді дәл осындай мынадай сұрақ бар. Калий перманганаты деген. Бұл да
тесте бар, калибир манганат. Сонда сіздер на биорганикалық химияда бұрындық формуланы сызып білу керексіздер деген. Калибир манганат болса міне, дәл ортасына марганец таласыздар и 4 оттек оған. 4 оттек таласыздар. Сосын калий оттекке жалғасады. Калий бір валент, сонда осылай болу керек. Қалған оттектер біз эквивалент болу үшін не? Екінші сызықтан сын. Сонда осы сұрақта жаңа сигма пи байланысының санын сұраған сигма пи байланысын. Сонда сіздерде жалпы сигмамыз 1, 2, 3, 4, 5, сонда 5 сигма 3 пи. Осындай сұрақ бар. Сосын тағы бір сұрақ бар, ол кальций карбонатындағы сигма пи байланысы. Кальций карбонаты. Онда көміртек ортада болады. Ол 3 оттекпен жалғасады. Енді кальций бізде 2 валентті. Онда ол 2 оттекпен жалғасады. Кальцийіміз 2 оттекпен жалғасады. Осылай. Сонда мына оттекті қос байланыс болады. Бұл жердегі сигма байланыстарымыз 2, 3, 4, 5 сигма 1 пи. 5 сигма 1 пи. Жалпы сонда сіздерде сигма пи байланыс деген сұрақтарда, сигма пи байланыс деген сұрақтарда құрылымдық формула жазу керексіздер. Жақсы. Бұл үшеуде жаңа тестте кездесіп жүрген сұрақтар. Келесі 20-да донорлы акцепторлы байланыс. 20-да донорлы акцепторлы байланыс дейді. Бұны бағана ғана айтып кеттік, бізде аммонийда донорлы акцепторлы байланыс болады, актонийда болады. Енді мына актония қайдан шығады десеңіздер, мысалы біз әдетте қылдардың диссоциациялануын жазған кезде H+-ды біз H плюс хлорид минус деп қана жазамыз. Оның негізі дұрысында ол жаңа сулы ерітіндісінде диссоциацияланады, сулы ерітіндіде диссоциацияланады. Соның нәтижесінде мынау H диполды молекула дейді. Жаңа бізде сұрап жатыр, дипол дегеніміз не деп. Дипол деп отырғанымыз, мысалы мынау жерде оттектің электр терістігі жоғары болғандықтан мынау сутектің электрондарын өзіне тартады. Сондықтан ол да теріс заряд пайда болады. Но электрон көбіректенсе, ол да теріс заряд көбейеді. А сутекте керісінше оң зарядтар пайда болады. Өйткені электрон оттекке беріп жатыр. Және теріс заряд азайып жатыр. Сонда су молекуласы міне диполды молекула деп отырған, оның молекуланың ішінде оң және теріс заряд бар. Молекула ішінде. Сонда дипол деп айтамыз. Ди деген ол 2, пол деген 2 полюсі бар деген сөз. Плюс минус. Но қысқаша осылай су молекуласын осылай жазуға болады. Мынау сутектер, мынау оттектер. Енді сәйкесінше мынау жаңа диполды молекула болғандықтан оттек өзіне сутекті тартады, нәтижесінде H3O плюс болады. E плюс хлорид минус. Мынау қышқылдардың диссоциациялану негізі дұрысында осылай жүреді. Дұрысында осылай жүреді. Сондықтан сіздерде мынау актоний ионы, ол донорлы акцепторлы байланыс дегеннен бір білу керексіздер. Екінші білу керексіз ол қайда түзіледі. Қышқылдар диссоциацияланған кезде. Өйткені тестте тағы бір сұрақ бар, мысалы актоний ионын түзетін заттар деп. Сонда сіздерде қышқылдарды белгілеу керексіз. Ол жағдай. Келесі. 21-де ковалентті байланыстың негізгі қасиеттері. Ковалентті байланыстың негізгі қасиеттері. Енді бұл да келіп жүрген сұрақ. Келіп жүр дегенде осы соңғы жылдарда қосылып жүр. Ковалентті байланыстың екі қасиеті бар. Ну, жалпы ковалентті байланыстың бес қасиеті бар. Бірақ енді мынау жерде дұрыс жауапты екеу ғана. Дұрыс жауабымыз 21-де. 21-де жазып беріңіздер. Е дейді. 21 В, Д, Е дейді. В деп отырғанымыз қанығу. Д деп отырғанымыз кристалдану. Е деп отырғанымыз бағытталу дейді. В, Е дейді. Полиэтену. Қанығу. Бағытталу. Иә. Дұрысы. Дұрысы. Ковалентті байланыстың полиэтенуі. Танығуы және бағытталуы. Үш жауап бар.
полиэтилен. Яғни полиэтилен жағының су молекуласын айттық. Полиэтилен деген не екен? Диполді молекуланы түзетін. Полиэтилен. Қанығу деп отырғаны, қанығу. Оларда электронның максималды бір саны бар. Мысалы бізде жағы оттек молекуласы түзілу керек десек, оттек молекуласында 6 электрон бар. Келесі оттекте де 6 электрон бар. Енді мыналар ковалентті байланыс түзу үшін 2 электрон, мынау жалқы электрондарды олар ортақ байланады. Мынау электрондар. Сонда оларда ортақ 2 жұп электрон болады не? Болды. Бұдан артық ортақтың оларға керегі жоқ. Яғни олар осымен қанағаттанады. Яғни қанығу деп отырғанымыз осы. Нақты бір саны бар, оның шектеулі саны бар. Енді мына жерге 3 жұп түзе алмайды олар. 4 жұп түзе алмайды, немесе 1 жұп қана болмайды. А одан кейін екінші бізде бағытталу деген бар. Бағытталу ол бізде жаңағы мынау жердегі қандай электрондар ол. Нақты бізде орны бар. Мысалы 2P4 оттектегі. Мына екі жалғыз электрон бар. Мысалы мынау P2, мынау P1, мынау PZ деп алсақ P электрондар. Мына электрондар ғана бір бірімен бүркелісе алады. Мынау бір оттектегі PX пен PZ-дегі электрондар келесі оттектегі PX пен PZ-мен байланыс алады. А ол қос байланыс түрген кезде бір ғана сигма байланыс түзе алады. Не? Өйткені па орбиталдар осылай. Не, бір бағыт бойынша ғана бүркесе алады. Но келесі па орбиталдар олар не? Пи байланыс түзеді. А пи байланыс түзеді. А біреу сигма байланыс түзеді. Екі сигма байланыс түзу мүмкін емес бұл жерде. Осыны оның кеңістіктегі бағытталу деп айтады. Бағытталу. Сонда сіздерде жалпы мына теориясы естеріңізде болмаса да мына информация естеріңізде болу керек. Полиэстену, қанығу, бағытталу ол ковалентті байланыстың негізгі қасиеттері. Тағы байланыс құрушы, байланыс энергиясы деген ұғымдар бар. Жалпы бесеу бұл жерде. Олар берілмеген. Енді керісінше иондық байланыстың ковалентті байланыстан ерекшелігі дегенде бұл жаңағыларға қарама қарсы болады. Яғни иондық байланыста бізде ешқандай бағыт болмайды. Иондық байланыста бағыт болмайды. Ол бағыт болмайды деген сөз ион ғой ол. Төрт минут. Ол қай жағынан келсе де тарта береді. Мысалы натрий хлориті болса, натрий хлориті. Натрий катион, хлорид анион. Енді мынау жақтан бір хлор келіп қалса, оны тарта береді. Қай жағынан хлор келсе де тарта береді. Ода белгілі бір бағыт жоқ. Не? Хлор да сол сияқты. Ол натрийдің нақты бір екі төсі бойынша, екілік осы бойынша келу керек деген ондай бағыты жоқ. Ол қай бағыттан келсе де қабылдай береді. Өйткені заряд сондай ғой мысалы. Сіз магниттің қай жағынан барсаңыз да, егер металды қай жағынан жақындатсаңыз да, ол өзіне тартады магнит. Қай жағынан барсаңыз. Мынау не де сол сияқты. Иондық байланыста. Ода ешқандай бағыт жоқ. Екінші ол қанағаттан қанықпаған. Қанықпаған байланыс. Қанықпаған деген сөз мысалы дәл жаңағындай. Қанша бізде хлор келсе де ол маған тартыла береді. А сәйкесінше хлор өзіне натрийлар тарта алады. Жаңа мысалы ковалентті байланыста ол қанықпаған деп айтады. Өйткені екі жұп электрон болды. Одан ары қарай енді шектеу бар ода. Максимумға жетті. А мына жерде ондай шектеу жоқ мысалы. Бір хлор өзіне 5-6 натрий тарту мүмкін. Ол натрий келесі хлор тартады. Солай олар кете береді шектеу. Сонда бұл жерден білу керексіздер G және H қанықпаған және бағытталмауы деген иондық байланыстың ерекшелігі. Келесі сұрақ 23-те. Электр терістілігі күшті ерекшеленетін кеңістікте бағыты жоқ қанықпаған қосылыс дейді. Басқа информация сіздер түсінбесеңіздер де мына сөзді түсіну керексіздер. Кеңістікте бағыты жоқ қанықпаған қосылыс. Жаңағыны айттық, бұл қандай байланыс туралы айтып тұр. Мынау информация ол сіздерде иондық байланыс. Сонда мына берілген заттардың ішінде сіздерде иондық байланысы бар заттарды табыңдар деген сөз. Иондық байланысы бар. 23-те сонымен дұрыс па?
Дұрыс та айтып болады. Mart dedi. Bası Mart. Tabii yıldız sayısını yazacaksın. Так. Я. Сонда сіздер енді бұл өткен жылы болған сұрақ қой деймін мынау сұрақ. Көп оқушылар осы мынау берілген дұрыс түсінбей қалған. Енді жаңағы бұны сіздер жақсы білдіңіздер деп ойлаймын. Иондық байланыс туралы бұл. Кеңістікте бағыты жоқ, қанықпаған деген сөз ол иондық байланысты заттарды сұрап отыр деген. Онда ол металл мен бейметалдың қосылысы болу керек. Ол сіздерде БСН. БСН. Жаңағы 22-де полиэтилен болмай ма дейді. Полиэтилен болады, біз оны белгіледік қой. А жоқ. 22-де жоқ. Иондық байланыста ол полиэтилен деген жоқ. Иондық байланыста жоқ полиэтилен. Так, 24-те. Бериллий хлориді молекуласындағы гибридтену типі байланыс бұрышы және молекуланың пішіні. Үш ұғым бір-біріне сәйкес келу керек. Так, 24-те. Үш ұғымды сұрап отыр. Үш дұрыс жауап бар деген сөз бұл жерде. Әдетте сызықтық болған кезде байланыс гибридтен СП болады. Байланыс бұрышы бізде 180 градус болады. Бұрыштық дегенде ол әртүрлі гибридтен тип болады. СП3 болуы мүмкін. Бізде өзі екі ақ вариант берген. Бұрышты және сызықты деген. Бұны қалай білеміз? Так, СДФ деп жазып жатыр. СДФ. Так, СДФ. Иә. Дұрысы СДФ болады. СДФ. Енді бізде А мен Д-ның дұрыс екенін түсінеді ол. Жағы бұл бағытталу, кеңістікте бағытталу. Бериллий хлориді ол бізде бериллий хлор, хлор. Құрылымдық құрылмасы осылай. Яғни ол сызықтық құрылымды СП гибридтену, сосын жағы байланыстың бұрышы 180 градус. Ол СП гибридтену екен қайдан білеміз десек, СП гибридтену екен. Бізде бериллий әдетте 2S, 2 деген электроны бар. Мұнда негізгі күйінде ол ешқандай байланыс түзбейді. Өйткені ол байланыс түзу үшін жұптаспаған электрон болу керек. Онда мынау қозған күйде болады, берилий, гибридтелген күйде. Гибридтелген күйде ол 2S-те бір электрон, 2P-да бір электрон болады. Не. Сондықтан міне 1S, 1P-ның гибридтелуі болады, SP гибридтелу. Сондықтан SP гибридтелу, SP гибридтелу болса байланыс ұзындығы байланыс бұрышы 180 болады, а құрылысы сызықтық болады. Дұрыс жауабымыз осы. Енді бұл бейорганикалық химияда бұндай сұрақтар негізі бұл мынау терминдерді біз органикалық химияда не істейміз? Мынау бейорганикада осындай да сұрақтар бар. Енді тағы бір зат береді осы жерде бор фтор үшті береді, алюминий хлор үшті береді. Мыналардағы гибридтену типі, мыналардағы естеріңізде болсын, SP2. SP2. Байланыс бұрышы 120 градус. 120 градус. А құрылысы 3 бұрышты. Жазық тригонал. Жазық тригонал. Немесе 3 бұрышты. Бейорганикалық химиядан осы молекулалар кездеседі сіздерде. Естеріңізде болсын. Мына жерде бор фтор 3. Фтор 3. Алюминий хлор 3. Осылар кездеседі. Так, келесі 25-те молекулалық кристалдық торлық қосылыстар дейді. Молекулалық кристалдық торлық қосылыстар.
Енді бізде тағы да молекулалық бағана да сұраған. Бағана айттық, молекулалық кристалдық тораптарды қандай заттар түзеді? Так, бізде бор да. Бор бұл бізде бейметал. Жай зат. Жай зат. Мұнда бейметалдың жай заттары әдетте бір атомдық жай заттар, ол атомдық кристалдық тор түзеді. Атомдық. Сонда сәйкесінше көміртекте атомдық кристалдық тор, кремнийде атомдық кристалдық тор. Енді висмут ол бізде метал. Онда ол металдық кристалдық тор түзер. Металдық кристалдық тор. Натрий карбонаты ол бізде иондық. Иондық кристалдық тор түзер. Метал бейметал. Су екі бізде. Кавалентті полипті. Ол бізде молекулалық кристалдық тор түзер. Мына жерде иондық кристалдық тор. Бром екіде бізде молекулалық кристалдық тор. Молекулалық кристалдық тор. Дұрыс жауабымыз сонда F H болу керек. H болмау керек. Неге болмау керек? H бром екі ғой, бром екі. Біз бағана айттық, үш түрлі жағдайда ол молекулалық кристалдық тор түзеді. Біріншісі сол. Ja, бейметалды ковалент полюсті заттар. Екінші бізде мына екі атомды бейметалдың жай заттар. Үшіншісі бізде инертті газдар. Ат болады. Иә. Келесі 26-да молекуласында пи байланысы бар заттардың қатары. Молекуласында пи байланысы бар заттардың қатары. Бұны осындай сұрақтарға жауап бергенде жоқ дегенді сызған оңайырақ болады. Қайсында жоқ деген? Пи байланыс болу үшін ол қос байланыс болу керек қой. Мысалы бізде натрий хлор, ода ешқандай қос байланыс жоқ. Екеуі де бивалент, сәйкес емес. Мысалы мына жерде С хлор 4, тетрахлор метан. Ода болмайды. Метан да болмайды. H хлор да болмайды. Так, қолқылық керек емес пе? Я ол қолқылыс болу ол бір шарты ғана бізде. Молекулалық кристалл тор затты түзетін үш жағдай бар дедік. Соның біреуі жаңағы бейметалдың күрделі заттар болу керек. Ковалент полюсті. А екіншісі бізде мынау бейметалдың жай заттар, жаңағы екі атом жай заттар. Мына жерде дұрысы бізде В болады. SO3 бізде күкірт 6 валенті, ол үш оттегісі бар міне. Осылай. Үш қос байланыс сөз алады. Ал этилен ол сіздер жақсы білесіздер. Сашбек, Сашбек. Пи байланысы бар. Сонда дұрыс жауабымыз В. Так. Келесі. 27-ге келдік. 27-міз енді үшінші бөлім екен. Бейорганикалық қосылыстардың негізгі кластары сосын электролиттік диссоциация дейді. Электролиттік диссоциация. А бейорганикалық қосылыстардың негізгі кластары дегенде ол сіздерде жаңағы актит, негіз, қышқыл тұз дегендерді білу керектер. Актит, негіз, қышқыл, және тұз. Бұлар енді көбінесе теориялық бөлімде, одан кейін есептеулерде де кездеседі, есептеулерде. Ол реакциялар ғой, бұл негізінен бейорганикалық қосылыстардың кластары, ол негізінен химиялық реакциялар. Көбінесе есептеулерде кездеседі. Актит сіздерде екіге бөлінеді. Тұз түзетін. Тұз түзбейтін. Түзбейтін ол үш оксид бар. СО, Н2О, НО деген. А тұз түзетін өзі үшке бөлінеді. Негіздік оксид, шықылдық оксид, екі дайлы оксид. Сіздерден қазір сұрап отырған соның ішінде негіздік оксид. Ал негіздік оксид болу үшін сіздерде ол метал оксиді болу керек. Метал оксиді. Валенттілігі көбінесе 1-2 болу керек. Валенттілігі негізінен ол 1, 2,
Bu ki de 3 variant olad. Ki de 3. Osunay metaldın aktifleri ol neyizdik aktifler bol. Yine de bu cilde komul bölü gerek. Misal kebri 2 variant. Misal mırış tiyatı 2 variant olar. 2 dayalı olad. Onu da eski tahta görektir. Misal 2 dayalı aktifler. Çağ. Berili aktifte bu cilde berili misal 2 variant. Mırış aktifte. Korgatın aktifte. Bunlar 2 variant aktifler. No bırak 2 dayalı. И алюминий оксиді. Хром оксид. Енді бұдан да басқа екі дайлы оксидтер бар. Но негізі осы 5 оксид әдетте кездеседі. Оның ішінде де алюминий мен мырыш ең көп кездеседі. Так, дұрыс жауабымыз АЕ деп жазып жатыр. АДЕ деп жазып жатыр. А, оксид. Так, А екенін түсініп, барлықтарыңыз А-ны белгілеп жазыптыр. Сосын бор бізде бейметал. Onda ol bimetaldın aksitleri ol kışkıldık aksitleri bulat. Kremni bizde kışkıldık aksit. Ol da bimetal. Magni. Tak. Yeni belgilegenleriniz durus. Magni aksit ötken ekvalenti bul metal aksiti. Kronda ekvalenti metal aksiti. Berili bizde 2 dayla. Krom mına jerde 6 valenti bol tır. 6 valenti ol sizlerde kışkıldık aksit bol. Metaldın joğarğı valent aksitler, mesela metal aksitler 1-2-3 valenti deyip jatırmız o. Joğarğı valenti, mesela 5'ten joğarğı valenti aksitler, onlar kışkıldık aksitler gerekti. G bolmaydı, ol 2 dayalı. Ya, G bolmaydı. Sonda durusu A, E, F. A, E, E. Arğaray. Kelesi. Енді мына жерде қышқылдық оксидтер берілген. Қышқылдық оксид болу үшін сіздерде екі вариант бар. Біреуі ол биметал оксиді болу керек. Биметал оксиді. Енді бағана үш оксидті алып тастаймыз. Бағана үш оксид болды ғой. СО, НО, НЕКО деген. Бұлар да биметалдың оксидтері, но бірақ олар тұз түзбейді. Ол мүлдем бұл категорияға кірмейді. Қышқылдық негізгі екі дайын дегенге. Екінші, валенттілігі 5-тен жоғары. Ну, енді кейде 4-тен жоғары деп жазады, кейде 5-тен жоғары. 5-тен жоғары деп жазайық. 5-тен жоғары метал оксидтері. Метал оксидтері. Негізінен қылдық оксид келіп тұрады. Осы екі категория бойынша қараймыз. Алюминий оксиді бізде 2 дайлы. Ол жатпайды. Марганец ол бізде метал. Бірақ валенттілік бұл жерде неше болып тұр? Марганецте 7 валентті. Яғни 7 валентті міне 5-тен жоғары валентті болса ол қышқылдық оксид болатын еді. Күкірт оксиді ол биметал оксиді қышқылдық. Калий бізде негізгі оксид. Барий бізде негізгі оксид. Мыс бір валентті негізгі оксид. Марганец бір валентті негізгі оксид. NO2 бізде қышқылдық оксид. Сонда дұрыс жауабымыз BCR. Я BCR тағырқы дәмер. Так. Мина дұрыс жауабын екен. Айгерім. Жақсы, бұл түсінікті деп ойлаймын. Келесі битраптану реакциясы дейді. Осы терминді түсіну керексіздер бұл жерде. Битраптану деген не деген? Битраптану ол бізде қышқылмен негізін әрекеттесіп, тұз және су тұз реакциясы. Қышқылмен негізін әрекеттесіп, тұз және су түзетін реакцияны айтамыз. Тұз және су түзетін реакция. Сонда бізде бұл жердегі дұрысымыз не? Дұрысымыз Б болу керек. Негіз және қышқыл бар. Я Б. Сонда сіздер битраптану деген термин түсінсеңіздер, бұл қиын сұрақ емес деп ойлаймын. Келесі 32. 32-де көміртек 2 оксидінен әрекеттесетін заттар. Көміртек 2 оксидімен әрекеттесетін заттар. Так, көміртек 2 оксиді біз жаңа ғана жаздық, ол СО, ол тұз түзбейтін оксид. Тұз түзбейтін оксид.
Бұнда ол жағы қиқы ол негіз дегендерінің еш қайсымен реакциясы жоқ деген сөз. Енді басқа немен әрекет етпей алады? Бұл енді нақты жаңа сіздерде бейметалдар деген тарауда 4-ші атопшаны оқу керек деген сөз. Сол жерде ол жаңағы көміртектің 2 валент оксид, 4 валент оксидтер туралы айтылады. 4-ші атопшада. 10-ші бас кітабында. С, Е, Ж дейді. С, дұрыс. Әдетте мыс мынау көміртек оксид ол күкірті тотықсыздандырғыш. Ол мыс оксидімен қосып қыздырған кезде мыс және со екі түзеді. Мұндай реакция. Так, Е дейді. Еде оттекпен Е. Соны біз оттекпен тотықтырып со екіні алуға болады. Мұндай реакция бар. Және Д дейді. Дихлор екімен. Иә. СО бізде хлор 2 мен қосылып, фоскен деген газ түзеді, СО хлор 2. Сонда дұрыс жауабымыз С, Е, Ж деген жауап. Қалғандармен реакция жүрмейді. Су әрекеттеспейді, СО 2 мен әрекеттеспейді. Келесі сұрақ. Күшті электролит дейді. Күшті электролит. 33-те. 33-те күшті электролит. Қайсы бізде күшті электролит? Күшті электролит. Күшті электролиттер әдетте түрлі. Ну, бірінші, диссоциациялану дәрежесі үлкен 30%. Сандық сипаттамасы бойынша. Оған күшті қышқылдар жатады күшті электролиттерге. Сілтілер, сілтілер, күшті қышқылдар. Және еритін тұздар. Еритін тұздар. Сонда мына жерде натрий нитраты еритін тұз, сондықтан А жауап дұрыс. Мына бізде фосфор қышқылы орташа. Орташа күшті электролит. Көмір қышқылы ол бізде әлсіз қышқыл, әлсіз электролит. Күкірт қышқылы әлсіз немесе орташа. Мынау орташа. Енді мынау күкірт қышқылды кейбір кітаптарда орташа деп жазады. Кейбір кітаптарда әлсіз деп жазады. Сондықтан әлсіз деп жаза берейік. Ол енді жаңа диссоциациялану дәрежесі бойынша қарайды оны. Так, 34-те диссоциацияланбайтын зат дейді. Онда қандай зат диссоциацияланбайды? Ол жаңағы тұнба. Газ. Тұнба газ. Әлсіз электролиттер енді аз мөлшерде болса да диссоциацияланады. Оны қараймыз. Так, 33. А. Так, 33. А. Я 33 А деп белгілет. 34-те. Б болмайды. Б деген H+, B4 ол орташа электрон. Орташа күшті электрон. Вот төртте. Диссоциацияланбайтын зат. Так, диссоциацияланбайды бізде Д дейді. Д болмайды Е дейді. Я дұрысы Е болады. Енді мынау сіздерде ерігіштік кестені қарасаңыздар, бұл жерде барлығы тұздар берілген ғой. Бұнда диссоциацияланбайды, онда ерімейтін тұнбаны қараңдар деген сөз. Ерімейді деген затты қараңдар деген сөз. Хром ериді, бізде натрий сульфат ериді, натрий хромат ериді, натрийдің жалпы натрийдің барлық қосылысы ериді. И хром сульфат ерімейді. Сонда дұрыс жауап Е болады. Диссоциацияланбайтын. Так, келесі. 35-те. Орташа электролиттің диссоциациялану дәрежелері дейді.
Жаңағы бізде күшті электролиттік 30% жоғары дедік. Енді орташа электролиттің дисостану дәрежесі альфа. Ол 30'дан кіші. Үлкен 3%'дан. Осы аралықта болу керек дейді. Және осы аралықтағы сандарды қараймыз. 32 болмайды. Күшті 40. Күшті 6'da 5. Ол 3'ten үлкен 30'дан кіші. 26 болады. 1'de 7 ол әлсіз болады. 2'de 5 әлсіз. 15'de 3 орташа. 0'de 7 әлсіз. Болды. Бұл сұрақ. Жай ғана сіздер мына процентті білсеңіздер, сол процентке негізделіп бере салған тапсырмын. Сонда сұрағымыз СДЖ. СДЖ, дұрыс. СДЖ. Бұл жерде ең басты сіздер мына теорияны білсеңіздер болды. Келесі 36'da. 36'da. Тұнба түзіліп жүретін реясы. Тұнба түзіліп жүретін реясы. Бізге онда ерімейтін зат түзілу керек. Ерімейтін зат. Мына ар жағдайында бізде бұл бейтараптану реакциясы. Калций нитраты мен су түзіледі. Бұл жағдайында бейтараптану реакциясы натрий сульфаты мен су түзіледі. С жағдайында тұнба емес газ түзіледі. Калий хлориді, көмірсу газы және су. Бұл жағдайында бізде мүлдем реакция жүрмейді. Өйткені барлығы ериді. Е жейді. Е де бізде е. Натрий сульфаты және мыс гидроксиді тұнба болады. Бұпырым OH2 бізде тұнба. Мына ерімейді. Дұрысы е болады. Ф те. Е ф пи. Бұл жерде мырық сульфиді тұнба болады. Натрий хлориді. Сосын жида аргентум хлор тұнба. Ірімшік тәрізді ақ тұнба деп айтамыз. Натрий анылы. Мынау жерде газ түзіледі. Натрий хлориді. Және H2S газ. Сонда дұрыс жауабымыз ЕФГ. Дәмір дұрыс жауапты. Ağzınız tırsızdı. Ayzere tırsızdı. Ye, yes, bi. Üç cevap var. Bolu. Eğer gaz tüzletin reaksiyalar degen bu sonda bizde S және H cevaplar dırıp koğanda eken. Bu sonda sizde gen olmaz bir reaksiyasını bölü gerekçiler degen siz. 30 yıl tek kütü elektrolitke jatatın zatlar. Kütü elektrolitke jatatın zatlar. Жағын айтсақ, күшті қышқылдар, күшті электролит, сілтілер, күшті электролит және еритін тұздар күшті электролит. А бізге мына жерде барлық қышқылдарды берген. Мына қышқылдардың жіктелуін білу керексіздер. Дұрысы қайсы болады? Дұрысы. А, G, H дейді. Так. А бізде H хлор, G H2NOH, H2SO4. Е. А G H. А G H. Мынадай. Басқа болмаса да осы үш қышқылды білу керектер деп бағана да айттым басында. Бұл үшеу ең көп кездеседі. Гидролиздің кезінде де осылар кездеседі. Осы үш қышқыл. Бұларды жақсы білу керексіздер. Енді H2NO2 ол орташа. Орташа. Мынау әлсіз. H2O4 орташа. Әлсіз. Әлсіз. Болды. Осылай. Бұл қышқылдардың екеуін білу керексіздер. Қайсысы күшті, қайсысы орташа, қайсысы әлсіз деген. Келесі тағы да сондай. Күшті, орташа, әлсіз электролиттер дейді. Күшін табу керек, орташаны табу керек, әлсіз табу керек. Орташа әлсіз.
ortaça әлсіз. 38 де дұрыс та қайтып болады. 38 де АДФ дейді. АДФ әйгері жазып жатыр. Бақ берген жазып жатыр. Әмінна. Әйгерке. Ну, я. Бұны барлықтарыңыз біліп отырсыздар. А, Д, Ф. А онда қалғандары не болады бізде? Ну, қалған 5 вариант. Мыналар күпті әлсіз орта сейілес рейт болса. Қалған 5-еу не болады енді? Анау азот, оттек, сутек. Мынау енді бізде этанол болуы мүмкін, немесе диметил эфир болуы мүмкін. Электролит емес, иә. Қалғандар бізде биэлектролитте. Қалғандар биэлектролитте. Жай заттар және органикалық заттар. Органикалық заттардың көбі биэлектролиттер болады. Жақсы, отто. Электродтарын мына заттарға батырғанда электр өткізгіштікті анықтайтын аспаптың шамы жанбайды дейді. Так, 39 сұрақты өз қызық сұрақ. Шам жанбайды деп жатыр. Неғыған шам? Бізден сұрап отырған не сонда? Нені білгісі болды? Электродтарды мына заттарға батырғанда электр өткізгіштікті анықтайтын аспаптың шамы жанбайды дейді. Не ады дейді. Сонда бұл жерде біз нені табу керекпіз? Бұл сұрақта. Ады. Биэлектролит табу керек. Иә, дұрыс айтады. Биэлектролит табу керек. Кен бізде жаңа шам жанбайды, яғни тоқ өткізбейді деген сөз. Тоқ өткізбейді, ол биэлектролит тап деген сөз. Биэлектролит. Мына міне. Бұл сөзді әртүрлі түрлендіріп бере береді. Бірге тікелей биэлектролит тап деп тұрған жоқ, мысалы шам жанбайды деп отыр. Шам жанбайды, ол тоқ өткізбейді, биэлектролит. Онда спирттердің суда кезінде органикалық заттардың ішінде спирттер олар биэлектролиттер. Астыда бізде электролит, күкірт қышқылы күшті электролит, натрий гидроксиді күшті электролит, су, биэлектролит, ас тұзы кристалы. Енді мына жерде көңіл бөліңіздер. Кристалдық заттар оларда биэлектролитке жатады. Өйткені электролиттің анықтамасында сіздерге айтады. Судағы ерітіндісі немесе балқымасы деп айтады. Яғни ол қандай жағдай болмасын, сұйық күйде болу керек деген сөз. Сұйық болу керек. Электролит болу үшін ол сұйық күйде болу керек. Кристалдар олар биэлектролитке жатады. Так. Биэлектролитке жатады. Тұз қышқылы бізде күшті электролит, азот қышқылы күшті электролит. Сонда дұрыс жауап А, Е, Ф болады. А, Е, Ф. Так. Ұжымыз, ұлғырке, дұрыс жазды. Бұл тестті бұрын орындаған болуы мүмкін. Сіздерге кездескен болуы мүмкін бұл тесттер. Сонда мынаған көңіл бөліңіздер. Енді көбінесе енді амен енді табуларыңыз мүмкін, бірақ F-ті байқамай қалуларыңыз мүмкін. Астызы ол ерітіндісінде немесе балқымасында күшті электролит. Кристалдық күйінде ол биэлектролит. Барлық кристалдық заттар биэлектролиттер. Так. 40-ты. Іс жүзінде жүзеге аспайтын реакция дейді. Іс жүзінде жүзеге аспайтын, яғни ондай реакция жоқ дейді. Жүрмейді. Реакция жүрмейді. Қай жауап тұр? Іс жүзінде жүзеге аспайтын. Так, е дейді.
Para iyi gibi. Yıldız iyiydi. Arjunut değildi. Tak. Nadia değildi. Ya. Durusu da bulat. Da üstünde yüzde kafaydı. Мысалы, бұл жерде мына контентерлі күкірт қышқылы немесе азот қышқылы олардың қасиеттері және металдың кернеуі қатарында басқашарақ болады. Мысалы, мына жерде мыс пен контентерлі күкірт қышқылы мыс сульфатын және SO2 плюс су түзеді. Бұл реакция жібереді. А мына жерде мыс күмісті қыстыра алады. Мұнда мыс нитраты және күміс түзеді. Енді реакциялар теңестірген жоқпын. Темір сутекті қыстыра алады. Термесі 4 плюс H2 шығады. Ну, бірақ темір мырыш тығыстырылмайды. Кеткен кернеу қатарында мырыш одан бұрын тұр ғой, сол жағында тұр. Мына жерде реакция жоқ. Ал енді мыс мына жерде H2O ешқандай концентрация бермесе ол сұйығымен, онда мыс нитраты түзіледі. NO газ түзіледі. Және су түзіледі. Мынау азот қышқылы ол сутектен кейінгі металдармен де әрекеттеседі. Дұрысы сонда да болады. Иә, мырыштың орнын басалмайды. Келесі бізде гидролиз тақырып екен. Алюминий сульфат ерітіндісінде лакмус индикаторының түсі дейді. Алюминий сульфаты. Так. Алюминий 2, СО 4, 5. Мына бұл жерде негізі мен қышқылы бізде алюминий гидроксиді. Және күкірт қышқылы. Мынау әлсіз негіз, күшті қышқыл. Ерітіндінің ортасын біз күштікті анықтайды. Онда мынау бізде ерітіндіміз қышқылдық орта көрсетеді. Қышқылдық орта. Қайсы күшті соның ортасы көрсетеді. Қышқылдық орта. Енді қышқылда лакмус қандай түс көрсетеді? Қышқылдық ортада лакмус қандай түс көрсетеді? Ғарайып. Дұрыс, ғарайып. Қызыл. Иә, қызыл. Дұрысы қызыл. Келесі. Гидролизденгенде қышқыл орта түзетін тұздар дейді. Қышқыл орта түзетін тұз. Ну, бұл жағын айттық. Яғни қышқыл орта түзу үшін бізде күшті қышқыл болу керек. Қышқыл орта түзу үшін күшті қышқылдың тұзы болу керек. Күшті қышқыл әлсіз негіз. Әлсіз негіз болу керек. Тек 42 AFH дейді. AFH. Иә. Ада бізде алюминий гидроксиді әлсіз, тұз қышқылы күшті. F. Магний гидроксиді әлсіз, азот қышқылы күшті. А. Мырыш гидроксиді әлсіз, күкірт қышқылы күшті. Жалпы өздеріңіз байқасаңыздар не? Бағанағы үш қышқылды қарайсыздар ма? Ашық хлор, HNO3, H2SO4. Не? Көп жағдайда осы үшеуі болады. Мына үшеуінің күшті қышқылы екенін білу керексіздер. Енді мына жерде де хлорид, мына жерде сульфат. Мынау енді жарайды әлсіз. Мына жерде де хлорид. Но бірақ оның екінші жағы әлсіз болу керек. Барий гидроксид ол күшті. Сілті. Күшті негіз. Мынау жерде мүлдем гидролиз жүрмейді. Өйткені ерімейді. Ерімейтін заттарда гидролиз жоқ дегенбіз. Мынау жерде күшті негіз. Калий гидроксид бейтрапорта көрсетеді. Сонымен дұрыс жауабымыз А, Ф, Р. Келесі 43-те гидролизге ұшырайтын тұз дейді. Гидролизге ұшырау үшін құрамында қандай да бір әлсіз болу керек. Қандай да бір әлсіз болу керек. Не негіз әлсіз болу керек, не қышқыл әлсіз болу керек. Екеуі де күшті болатындар гидролизденбейді.
Kırıktı. Sıfır FG'deydi. Sıfır FG. Ya. A bizde 2 ödeyip 2 ödeyip mınav jerde. Tem realsiz. 2 ödeyip realsiz. Bu. Realsiz. FG. Так, енді осы SFC-ді олар қандай орта көрсетеді? SFC-ді олар қандай орта көрсетеді? Ертіндісі қандай орта көрсетеді? SFC-ді. Дұрысы SFC. FC'da çıkıldık orta gösterdi. İkibi de biraz çözü bu. Bu cerde ben ne gizli real tutuyor. İkibi de real tutuyorsa yakınlığın ortası duralı yakın açalım. İkibi de real tutuyorsa yakınlığın ortası duralı yakın açalım. Ya. Na jadayda onların ne gizli real tutuyor. Sonuçtan çıkıldık orta gösterdi. Çıkıldar gitti. Tek 44'ün sıra. 44'ün sırakta. Hidrolizin derecesine əsir et et. Hidrolizin derecesine əsir et et. Adısın simdilığını kişir et. Temperaturanı artıru. Adısın simdilığını ulğaytu. Temperaturanı tümindetu. Temperaturanı özgörtpeu deydi. Tep, bu deydi. Temperaturanı artıru. Мына 44-те жалпы сұрақ кішкене дұрыс емес құрастырылған. Сұрақ кішкене дұрыс емес. Бұл жерде гидролиз дәрежесіне ол температураны арттырсақ та температураны төмендетсек те ол гидролиз дәрежесіне әсер етеді. Екі жағдайда да. Бізге температураны арттыру ол гидролиздің дәрежесін арттыруға көмектеседі. Өйткені гидролиз ол бейтараптану реакцияның терісі. Мысалы мына жерде тұз плюс су сол негіз мынау реакцияның кері бағыттағысы яғни бізде бейтараптану реакциясы әдетте экзотермиялық болады экзотермиялық онда гидролиз бізде эндотермиялық болады бұл жерде енді негізінде сұрап отырған температураны арттыру ол бізде гидролиздің дәрежесін арттыратын әсер арттырады. А температураны төмендетсек, ол гидролиздің дәрежесін төмендетеді. Но бірақ қандай жағдай болмасын, ол әсер етеді ғой. Екі жағдайда да әсер етеді. Мында бұл сұрақта кішкене қате бар. Бұл нақты жаңағы гидролиз дәрежесін арттыратын фактор соны сұрау керек. Так, дұрысы температураны арттыру деп белгілейсіздер. Келесі. Тек анион бойынша гидролизденетін тұздар дейді. Гидролиздің келесі түрі анион бойынша гидролизденеді. Онда бұл бізде анион әлсіз болу керек дейді. Анион әлсіз. Яғни әлсіз қышқылдың тұзы болу керек. Әлсіз қышқыл. А тек анион деген сөз тек анион. Онда бізде келесі жағында оның күшті негізі болу керек дейді. Өйткені әлсіз негізі әлсіз қышқылдың тұзы болса ол анион және катион бойынша екеуі бойынша да гидролизденеді. Сонымен дұрыс жауабымыз. Дұрыс жауап бізде д е а дейді. Сол қалдық әлсіз болу керек дұрыс д е а. Дәмин жазып жатыр. Әминнің ақерке жазып жатыр. Және Д бізде. Калий цианиді. Мынау АЦН айтпақшы. Циан қышқылы ол әлсіз қышқыл. Естеріңізде болсын. Циан қышқылы әлсіз қышқыл. Бұл анион бойынша гидролизденеді. Сосын натрий карбонаты. Карбонат көмір қышқылы әлсіз қышқыл. Ол да дұрыс. Аш қышқылы әлсіз қышқыл. Дұрысы Д, Е, Аш.
Dayı açıkçası cevap durur. Çatı kilitli. Natri silikatı, natri karbonat tuzları yerindelerinde lakmus, metil oranj, fenolftalin indikatorlarını tutuyor. Lakmus, metil oranj, fenolftalin. Так, birinci bu tuzlar kanday orta görsel, sonra anıqtayım. Natri silikat, natri karbonat iki öde bizde küçüktü negizde asılı kılınsızı. Yine onlar çetlik orta görsel. Çetlik orta. Şimdi sizlerden sorup otur. Lakmus çetlik ortada kanday tutu bulat. Metil oranj kanday tutu bulat. Fenolftalin kanday tutu bulat. Так, е, да дейді. Так, таймер 3 жауап болу керек ол жерде. Бізде 3 индикатор бар. Сары, көк, таңғурай. Так. Лакмустың түсі көк болады, сәттілік ортада. Метил оранж, сары. Фенолфталин, таңғурай. Сонда дұрыс жауап. D, E, H болу керек. D, E, H. D, E, H, бізде. Е. Осы үш жауап болу керек. Келесі. 47-де. 47-де бізде гидролиз нәтижесінде pH үлкен 7-ден болатын тұз дейді. Бұл жерде калий хлориді берілген. Калий хлор, темір 3 нитраты, феррум 3, натрий сульфаты, натрий 2SO4. Так, натрий сульфиті. Натрий 2SO3. Калий силикаты, калий 2, ритм O3. Так, бізге бұл жерде pH 7-тен үлкен болу үшін, мұнда сіздерге селтілік орта керек. pH 7-тен үлкен деген сөз, ол селтілік орта керек. Яғни күшті негізі азыдық қолымызында бұл керек. Б дейді, А дейді. P дегеніміз 2, A дегеніміз 4. Бізде pH үлкен 7-ден болу керек. B дейді. Тоғыда A дейді. Бұл жерде калий хлориді. Калий хлориді ол күшті негізгі күшті қышқыл, pH оның 7-ге тең. Темір нитраты. Әртүрлі негізгі күшті қышқыл, онда pH қышқылдық орта кіші 7-ден болады. Натрий сульфаты бейтарап орта 7-ге тең. Натрий силик сульфиті сәттілік орта 7-ден үлкен. И калий силикаты pH үлкен 7-ден сәттілік орта. Сонда 2 болу керек. Так, дұрыс жауап Б болу керек. Б. 3, 5 дейді. Жоқ жоқ. Анда А болсы. Мына жерде С, Д, Е болу керек қой. С, Д, Е. 3, 4, 5 деп жазып кеткен ғой. Сонда дұрыс жауап бізде Б болу керек. Екеуі ғана ол жерде. Натрий сульфиті мен калий силикаты ғана. Келесі. Келесі бізде 48-ші тапсырма. Әлсіз негізбен күшті қышқылдан құралған тұздар дейді. Әлсіз негізбен күшті қышқылдан құралған тұздар. Так, әлсіз негіз күшті қышқыл. Дұрыс жауап 48-де. 48-де.
Негізі әрті құтқылы күшті болу керек дейді. Т, Г, А дейді. Т, әлсіз негізі құтқылдырыз. Г, әлсіз негізі күшті құтқыл. А, әлсіз негізі құтқыл. Амоний гидроксиді де, NH4OH, ол бізде әлсіз негізі. Әлсіз негізі. Әдетте әлсіз негіздер дегенде біз ерімейтін негіздерді айтамыз, ерімейтін негіздер. Және аммоний гидроксиді де ол әлсіз негізге жатады. Келесі 49. Ертіндісінде лакмустың түсі қызартатын тұздар дейді. Лакмустың түсі қызарады десе ол қандай орта болу керек бізде? Лакмус әдетте күлгін түсі болады. Тілті де көк, шылда қызыл түсті. Яғни бізде қышқылдық орта керек. Қышқылдық орта керек. Қышқылдық орта болу үшін бізге әлсіз негіз күшті қышқыл керек. Әлсіз негіз күшті қышқыл. Так. Шықылды орта керек. Сонда дұрысы. Дұрыс жауабымыз. АДЖ дейді. АДЖ бізде АДА. Шықылдық дұрыс. Д. Шықылдық. Ж. Шықылдық. Қалғандарында бізде басқа жауаптар. Мысалы, мына жерде екеуі де күшті. Мына жерде сілтілік орта. Мынау жерде ертіндінің ортасын білмейміз. Екеуі де әлсіз. Мынау жерде де солай. Мынау бейтарап орта. Жақсы, 50. 50. Сулы ертіндісінде бейтарап орта түсетін тұздар. Осымен гидролиздің соңғы сұрағы бізде. Гидролиз осымен аяқтайды. Сулы ертіндісінде бейтарап орта түсетін тұздар. Бейтарап орта. Яғни күшті негіз күшті қышқылдың тұздары керек бізге. 50-де. Астар дейді бақ берген. Амина астар дейді. Ағерке астар дейді. Так. А бізде күшті негіз күшті қышқылды. Рост. Так. Бұл бізде күшті негіз күшті қышқыл. Мына жерде әлсіз негіз бар. Мынаны мүлдем қарастырмаймыз. Ерімейді. Мынау ерімейді қарастырмаймыз. Мынау әлсіз негіз күшті қышқыл. Бізге екеуі де күшті керек. Барий хлориді. Екеуі де күшті. Мынау күшті әлсіз. Тек дұрыс жауабымыз сонда АСРЖИ. Деп белгілегеніміз дұрыс. АСРЖИ. Жақсы, осымен жалпы гидролиз бітті. Сонда сіздер гидролиз тақырыбы кезінде ерітіндінің ортасы, жаңағы катион бойынша, анион бойынша гидролизденіп, одан кейін жаңағы нені білу керексіздер. Фаз мәні бойынша қалай болады, осы информациялар ол гидролизде. Гидролиз тақырыбын өте жақсы білу керексіздер. Бұл негізінен барлық нұсқада болатын сұрақ. Келесі бізде металдардың жалпы сипаттамасы дейді. Енді ол жерде жаңағы бірінші екінші атопша металдар, сілтілік металдар, сілтілік жеңіл металдар, сосын алюминий және оның қосылыстары бар. Одан кейін д элементтерін жалпы сипаттамасы: мыс, темір, мырыш, хром. Бұның барлығы 10-шы класстың кітабында жазылып тұр сіздерде. 10-шы класста 5-ші 6-шы тараулар болу керек. Сол жерде оқу керексіздер. Енді бірінші сұрақ: электр өткізгіштігі ең төмен метал дейді. Электр өткізгіштігі ең төмен метал. Мынау сол кітаптан қиып алған бөлімше қарасаңыздар, міне электр тоғы пайда болады. Күміс және мыстың электр өткізгіштігі ең жоғары. Міне күміс және мыстың электр өткізгіштігі ең жоғары. Ал одан кейін алтын, алюминий, темір, және жаңа күміс пен мыстан кейін осы үшеу. Сынаптың электр өткізгіштігі төмен. Басқа металдар туралы ештеңе айтқан жоқ. Сонда сіздерде жалпы жаңағы осы 6 металды 6 ма қанша болды бізде? Күміс, мыс,
6 metal bolt. Dostlar da bilim gerektir. Sonra durup cevap bizde sınav bolu gereken. Elektro ötküzgüçtük en tümün sınav. Jatı. Kelesi. 51'de. Elektr lampasındağı metaldar. Şimdi mınaday sıraqlarda, mınaday sıraqlarda. Şimdi bunun belgilevde jağı neni metod podbor degen bar. Sonu kullanıqı bulat. Mısal barlığında sistemis bar. Mıs boyunca anıqtay almaymız. Şimdi en köp qaytı qaytılınadı. Barlığında temir bar. Barlığında wolfram bar. Birincisinde jok demek. Birinci ol dürüst jawab menden. En köp qaysı qaytılınadı sonu qaraytar. Şimdi mına jerde üçbeuinde qalay qaytılanıp tur. Onda mınau dürüst emes jawab. Kelesi. Ekeuinde mırış qaytılanıp tur. Onda mınau dürüst emes. Şimdi mına törtöünde plümbum bar, biröünde gana titan. Sonda dürüst jawab sizlerde D bolat. Bunu tipte sizler bilmeseniz osılay jasauga bolat. En köp qaysı qaytılanat degenge qarай тауға болады. En köp qaysı qaytılanat. Көбінесе сол әдіс жақсы жұмыс жасайды осындай сұрақтарда. Мына жақ қатарды берген кезде. Сонда міне, плюмбум 4 рет келді. Мына жауапты алып тастаймыз. Мына жерде волфрам 4 рет келді, А жауапты алып тастаймыз. Қалай 4 рет келді, титанды алып тастаймыз. Мырыш 4 рет келді, магнитті алып тастаймыз. Сонда Д жауап қана болады. Келесі, Қазақстанда ірі кен орындары бар натрий қосылыпты. 53 бізде сто дейді. Мирабилит. Дұрыс. Мирабилиттің формуласы қандай бізде? Ну, жалпы осы заттардың формуласы. Бірінші сахардың формуласы қандай? Доломит, барит, галит. Сіздерде сахар ол калий карбонат. Доломит ол кальций карбонаты мен магний карбонатының қосындысы. Қоспасы. Мирабилит ол басқаша глауберт деп аталады. Натрий сульфатының декагидраты. Барит ол барий сульфаты. Галит ол натрий хлориді. Так. Мына минералдарды білу керексіздер. Мирабилит ол басқаша глауберт деп аталады. Жақсы, келесі. 54-те. Тірі ағзаларға ең қауіпті металдар. Ең қауіптісі. Елу төртте. Тірі ағзаларға ең қауіпті металдар қатары. Сол дейді. Барит, наф, берилий. Иә, дұрысы С. Әдетте ауыр металдар ағза үшін қауіпті. Мысалы, қорғасында бар. Енді калий, кальций, натрий олар ең пайдалы элементтер екен білесіздер. Сонда бұл жерде дұрысы С жауап. Бұны түмен білмесеңізден былай білуге болады сұрақ деп ойлаймын. Темірдің маңызды өнеркәсіптік кендері. Теміртас, дюралюмин, малахит дейді. Мына жерде сразу дұрыс емес. Малахит деген ол бізде мыстың кені. Жаңа бағана біз формуласын жазғанбыз. КупрОH 2 су 3. Яғни малахит ол мыстыкі. Келесі малахит, халкопирит, бұлар мыстыкі, галмий. Ол жағы мырт карбонаты болу керек галмий. Дұрысы Е дейді. Теміртас, магниттік теміртас, пирит. Пиритіміз бізде ферромесекі. Теміртас, магниттік теміртас ол қандай формулалар? Теміртастың формуласы қандай? Магниттік теміртастың формуласы қандай? Яғни Е жауап дұрыс. Өйткені бұл минералдар сіздер бәрібір білу керексіздер. Теміртастың формуласы қандай? Магниттік теміртастың формуласы қандай? Так, ферромесекі пириттің формуласы. Енді теміртастың формуласы қандай? Магниттік теміртастың формуласы.
Yıldız Fear mı, Cloverfield Tight mı? Fear Miku, ya. Fear Miku, ol Temir Tat. No, nemece, Kızıl Temir Tat deyip de aytadı onu. Fear 4, ol Magnetik Temir Tat. Nemece, bastaka Magnetit deyip de aytadı. Magnetit. Ya, Temir Tat, ol Fear Miku. Yine mına jerde tağı Karun degen tur. Karun tu formasy kandai? Karun. Karun tu formasy kandai? Karun formasy kalay bolar? Yine mına jerde tağı diralumin dep tur. Дюралюмин дегенде. Я, карун түзде алюминий оксиді. Дюралюмин ол бізде жоқ. Силисиум S ол карбарун. Силисиум S дегенде бар. Ол карбарун. Мынадай да. Карун ол алюминий оксиді. Енді дюралюмин ол алюминиймен құймасы. Ненің құймасы? Алюминиймен. Дюралюмин деген. Селиумин деген бар, дюралюмин деген бар. Магнарий деген бар. Жақсы, келесі. 55-ші сұрақ, 56-шы сұрақ. Ya diralumin ol kıyma. Tabii. 56'da metallardan yilimdilik kasiyetlerinin artu katarı deydi. Yilimdilik kasiyetlerinin artu katarı deyince ne? Mınaday metallardan ilgiştiği mınaday katarda kemiydi de berilgeni var ne kitapta. Sonda ilgiştiği en tömen bizde temir boptu. Şimdi mınav sıraqta berilip tur. Демек, мына қатарды сіз жатқа білу керексіз. Бұрындары тек қана бір жауабын таңдауды беретін бұны. Қазір енді көп жауабын таңдауға енгізген. Бұны негізі жаттайтын информация. Сонда сіздерде дұрыс жауаптар бойынша, арту қатар бойынша ондай. Енді мынау кемі қатар бойынша берілген. Мынау кемейді. Кемі қатар берілген. Енді бізге арту қатар керек. Мұз. Күміс алтын дейді. Мыс күміс алтын. Не а жауап дұрыс сіздерде. Күміс мыс қалайы. Дұрыс емес. Қалайы мыс күміс. Қалайы мыс күміс. Не дұрыс жауап. Алтын дұрыс емес. Ол ең ерекшелігі жоғары. Күміс дұрыс емес. Қорғасын мұры темір. Жоқ. Бізде арту қатармен болушы керісінше орналасу керек. Мыс алтын күміс дұрыс емес. Алтын күміс мыс дұрыс емес. Сонда дұрысы ЕФ дейді. Неге ЕФ? Бізге елімдік қатарының артуы қатеттен артуы мен деп тұр. Еде бізде күміс, қалайы, қорғасын, олар кемі қатарымен берді. Кемі қатарымен. Эф ашта да солай, кемі қатарымен берген. Дұрысы А мен С болып тұр. А және С. Басқа дұрыс жауап жоқ қой бұл жерде. Келесі. 57-де. Электр өткізгіштігі ең жоғары металдар. Бұл информация бағана болды міне. Күміс және мыстың электр өткізгіштігі ең жоғары. Яғни бізге күміс, мыс деген жауапты талдау керек. Одан кейін бізде алюминий, темір, алтын келеді деп тұр. Бұнда басқа металдар туралы бізде информация жоқ. Электр өткізгіштігі ең жоғары сонда күміс мыс. Келесі.
Кәдімгі жағдайда сумен сілті түзетін металдар дейді. Кәдімгі жағдайда сумен сілті түзетін металдар. Сумен сілті түзетін өзі 8 ақ металл бар. Жасырлық металдар. Литий, натрий, калий, рубидий, цезий. Сосын калций, стронций, барий. Калций, стронций, барий. Ас 8 ғана кәдімгі жағдайда сумен сілті түзетін. Сонда бізде берілгеннің ішінде калций бар, калий бар, так натрий бар. Дұрыс жауап сонда Б, С, А. Иә, сілті және сілтілік жер металдар. Енді оның ішінде магний олар жатпайды. 59-да тығыздығы аз жұмсақ металдар. Тығыздығы аз жұмсақ металдар дейді. Мына жерде ең жеңіл металдар. Ең жеңіл металдар. Сілтілік металдар. Мысалы, литий судан 2 есе жеңіл. Ең ауыр металл осмий, оның тығыздығы судың тығыздығынан 22 есе артық деген сияқты информациялар берген. Сонда бізде дұрыс жауап 59-да болу керек. Так, әйгерім дұрыс жатыр. Литий. Енді мына жерде индий, иридий олардың барлығы бізде мынау жақта болу керек. Міне иридий бар, осмий, платина, алтын, олардың барлығы ауыр металдарға жатады. Сілтілік металдар әдетте жеңіл металдарға жатады. Джи дейді. Джи бізде таллий. Таллий жоқ. Таллийда бізде ол тығыздығы аз емес, ауыр металлға жатады. Ассаламу алейкум дейді. Уалейкум ассалам. Так. Жақсы, келесі бізде 60-ші сұрақ. Бұл енді жаңа минералдар туралы сұрақ екен. Кальций мына минералдардың құрамында кездеседі дейді. Кальций мына минералдардың құрамында кездеседі. Азурит, сильвинит, апатит, гальмий, улутас, пирит. Так. Флюорит, каолин дейді. Павелин. Так. Флюорит, апатит, улута. Жақсы. Флюорит, апатит, улута. Флюорит, апатит, улута. Так, формулалары қандай осылардың? Так, азуриттен бастайықшы. Азуриттің ол қандай металдың несі? Минерал. Құрамында металын айтыңыздар. Азуриттің құрамында қандай метал бар? Азуриттің құрамындағы метал. Жақсы, ол дұрыс жауап, жарайды. Апатит, улута, флюорит. Олар дұрыс. Енді мына минералдар ол сіздерде басқа сұрақтарда да кездеседі бәрібір. Сол үшін мынадай сұрақтарды қараған кезде сіз жауапты жаттап алып емес, барлығын қарап біліп алу керексіздер. Ол қайсы қай металдың минерал деген. Деген бұның бәрі кітаптан алынған минералдар. Улутас калций карбонаты дұрыс. Калций карбонаты улутас. Азурит купрымдікі. Азурит деп отырғанымыз не? Мыс карбонатымен мыс гидроксидінен құралған зат. Міне, мынау затымыз бізде азурит. Так, қалғандар. Азуритті айттыңыздар, улутасты айттыңыздар. Қалған. Сильвинит бар бізде. Сильвинит енді бұған дейін тест талдауларда кездескен. Оны білесіз деді ойлаймын. Апатит, калций фосфаты. Калций фосфаты не?
Ol yani apatitlerin üç türü var. Torapatit var, xloropatit var. Bunların apatitler var. Şimdi bizde берилгени жай гана апатит деп берилген, бул нақты бөлмеген. Натрий хлор, калий хлор ол бизде пельмени турат. Натрий хлор, калий хлор ол сильвинит. Так, онун курамында натрий, калий хлор элементтери бар. Апатиттин курамында калций, фосфор бар. Сосын дагы хлор гидроксид болуу мүмкүн. Так, апатитті білдік. Галмей деп отырғанбыз. Галмей. Галмей бағана ғана айтып кеттік бізде. Мырыш карбонат. Мырыш карбонаты. Пирит. Ну, пиритті барлықтарыңыз білесіздер ғой, ойлаймын. Бұл бізде фермес екі. Бұрыннан күкірт алуда қолданылады. Флюорит. Теорит бізде калций фторида, галмей цинк карбонаты, флюорит бізде калций фторида, эфир тақтыла ма дейді, тақтылады. Каолин бізде мыс сульфиді, бұл промес. Сонда міне каолин, азурит, олар жағы мыстың қосылыстары, сосын жағы халкопирит деген бар, малахит деген бар, олар мыстың минералдары. Минералдар. Мына жерден көріп отырсыздар, сильвинит бар, сосын жағы галит бар, олар натрийдің минералдары. Енді галмей ол мырыш. Жақсы, келеді. Сонда мынадай сұрақта сіздер дұрыс жауапты жаттағаннан гөрі барлығын бірдей қарап алған дұрыс. Мұнда естеріңізде қалады. 61-де тұздардың балқымаларының құрамына таза металды алу әдісі. Тұздардың балқымаларының құрамынан таза металды алу әдісі. Бұл сұрақ оңай деп ойлаймын. Бұл осы қаңтарда ұбт-да болған сұрақ. Пай жауабымыз дұрыс. Жауап тұр. Электролит. Я, дұрыс. Электролит. Электролит. Бұл металдарды алудың өзі бірнеше әдісі бар. Соның біреуі электролит. Гидролизді оны жаңа жақты білетіндер. Сумен өңдеу. Тұздардың сумен өңдеу. Ол ешқандай метал алу әдісіне жатпайды. Дегидратация ол бізде суды бөлу реакциялары, бұл органикалық химияда қолданылады. Катализ ол катализатордың қатысында жүретін реакция. Галогенде бұл да органикалық химияда болады, жаңағы галогендердің әрекеттесуін айтамыз. Пиролиз бұл жоғары температурада айырылу реакциясы, бұл температура қатысында. Гидрометаллургия ол да металдарды алу әдісі, бірақ ол жерде жаңағы сутекпен қатысында. Сутек термия. Гидрометаллургия ол су ерітінділерімен қатысында. Суалту бізде ол ешқандай металл алу әдісі емес, ол қоспаларды бөлу әдісі. Буландыру. Сонда дұрысы электролиз. 62-де кальцийдің физикалық және химиялық қасиеттері дейді. Бұл енді нақты кальций туралы сұрап тұр сіздерде. Бұл 10-шы класстың сіздерде 5-ші тарауында бар. 10-шы класстың 5-ші тарауында. Қасиет туралы. Сумен әрекеттесіп сутек газын бөліп шығарады дейді. Сумен әрекеттесіп сутек газын бөліп шығарады. Так. Су дейді. Так, а сумен әрекеттесіп сутек газын бөледі. Дұрыс. Сілтілік, ол сілтілік калций гидроксидін. Ашық қызғылт түсті. Жоқ. Жалынның түсін қызыл кірпішке бояды. Бұл бағана басында болды. Дұрыс. Өте қатты металл. Жоқ. Оны пышақпен кесуге болады.
фотографияда қолданылады емес, сұйық емес, күмістей ақ түсті металл, газ емес. Дұрыс жауап А, С, Ж. Металдың кристалл торларының түрлері әдетте екі түрі бар. Ол сіздерде гексагоналды және кубтық деген. Кубтықтың өзі екіге бөлінеді. Кубтық көлемді орталықтанған, кубтық бүйірді орталықтанған деген. Сонда бізде гексагоналды кубтық көлемді орталықтанған, кубтық бүйірді орталықтанған. Дұрыс жауабымыз А, Е, Ж. Жақсы. 64. Электрондық бұрмаласы болатын. Так, мына жерде электрондық бұрмаласы қалып кеткен. Мына хром, бұл электрондық бұрмаласы қалып кетті мына жерде. 1s2, 2s2, 2p. 6, 3s2, 3p. 6, 3s5, 4s1. Мына электрондық бұрма болу керек еді мына жерде. Металдың физикалық қасиеті деген. Бірақ бұл жерде ең қатты кескіш құрал жабдықтар дайындауда қолданылады деген жауап дұрыс. Мына сұрақтың берілгенімен дұрыс жазбай кеттім. Хром болу керек ол жерде. Электрондық формасы берілмеді. Сонда одан хром шығады. Так, 65-те. Натрий гидроксидімен әрекеттесетін заттар жұбы. Натрий гидроксидімен әрекеттесетін заттар жұбы. Натрий гидроксидімен әрекеттесетін заттар жұбы. Так, осымен бізде осы бөліміз аяқталады екен. Натрий гидроксидімен әрекеттесетін заттар жұбы. С дейді. Дейді. Натрий гидроксидімен. А, бізде әрекеттесе алмайды, өйткені негізгі оксид бар. Негізгі оксид шылтымен әрекеттеспейді. Так, Б. Бұда қышқылмен әрекеттеседі, бірақ мына тұзбен әрекеттеспейді. Дұрысы С, иә. Натрий гидроксиді. Бұл мырыш нитратымен әрекеттескенде. Мырыш гидроксиді және натрий нитратын сүзе алады. Тіпті сілті артық мөлшерде болса, мына мырыш гидроксидті ары қарай еріп кетеді. Енді алюминий гидроксиді мен натрий гидроксиді әрекеттеседі, өйткені алюминий бізде екі дайлы қосылу реакциясы жүреді. Натрийдің тетрагидроксиді алюминат түзеді. Мынадай реакция жүреді. Сонда дұрыс жауап бізде С болады. Еде біреумен реакция жүреді, екіншісімен реакция жүрмейді. Мынамен реакция жүреді, мынамен жүрмейді. Мына жерде солай ашқылармен жүреді, магниймен жүрмейді. Негізгі оксид. Так, осымен бізде металдар бөлімі аяқталады. Енді келесі бейметалдар. Бейметалдардың жалпы сипаттамасы дейді. Енді бұл жерде 4-те 7-ші топты қарау керек. 4-те 7-ші топтардағы бейметал. Кремнийге тән қасиет дейді. Так, осы қазір бүгін осы бейметалдар бөлімін аяқтаймыз ғой деймін. Өйткені бізде қазір қанша 2-3 сағаттай болайын деп жатыр. Бастағанымызға. Бейметалдар бөлімі бұл 75-ке дейін ба сондай? 75-тен кейін аяқтайық бүгінгі эфирді. Қалған тағы басқа күн өткізерміз. Так. 66-да сонымен дұрыс та. Кремнийге тән қасиет. Суда жақсы ериді дейді. Келесім. Так, Е дейді. Металдар мен силициттер түзеді. Жақсы. Дұрыс. F дейді. Күшті тотықтырғыш. Так, күшті тотықтырғыш деп айтуға келмейді. Ол тотықтырғыш, бірақ енді күшті деп айтуға келмейді. Так, С дейді. Тікелей фотормен әрекеттеседі. Дұрыс. Тікелей фотормен әрекеттеседі. Бағана оны
spor tutuyor. Bir nereye takım gol tutuyor, tutuyor, hareket tutuyor. Islıkta tıraksız dedi, kalıtı jadayda belkendi ıslaktası otikte janadı dedi. Elektr toğın jaktı ötküzüldü. Kalıtı jadayda belkendi, bu kalıtı jadayda belkendi emes. Suda eriyden. Yok. F dedi, F bizde F'te tutturgu. Kremni тотықтыра қасиеті бар, бірақ күшті деп айтуға болмайды. Сондықтан ол дұрыс емес. Тұққа тұрақсыз дейді. Тұққа тұрақсыз. Ондай қасиеті жоқ. Электр тоғын жақты өткізеді. Электр тоғын өткізеді, ол жартылай өткізгіш болады. Но бірақ жақты өткізуді деп айта алмаймын. Жартылай өткізгіш болады. Енді ұсақталса, оттекте жанады деген дұрыс. Сақталса о текте жанады деген. Тритім ой өткізеді ғой, аспетін. Ұнтақ толған жағдайда ол о текте жанады. Сонда дұрыс жауап бізде С, Е, Ас болу керек. Так, С, Е, Ас. Мына кремнийді қайдан оқыңыздар кітаптан. Келесі. Хлордың маңызды қосылыстары дейді. Хлордың маңызды қосылыстары. Парнолит, сильвинит. Сөнген известит. Қандай жауаптар дұрыс? Қаныш дейді, селитра дейді. Так, алты беті бо дейді. Ну, сильвинитті жағына жаздық. Калий хлориді и натрий хлориді. Так. F дейді. F де бізде не? Ас тұзы. Иә, ас тұзы. Натрий хлориді бар. Салғандары BF дейді. Яғни BF. Салған білетін заттарыңызды айтыңыздар. Қайсын, сөнген үзілістік формасы қандай ол? Сөнген үзілістік. Селитра. Натрий хлор, иә. Натрий хлор ол жарайды. Бізде ақтызы. Сильвинит ол натрий хлор, калий хлор. Былай орын алып тұрып жатқан ештеңе етпейді. Карнолит. Карнолиттің формасы қандай? Сөнген үзбе сол кальций гидроксиді, дұрыс. Кальций гидроксиді. Басқасы. Мысалы селитра, ғаныш, гематит, мыткөпірі, карнолит солардың формалары қандай? Бізде әлі бесеу бар ғой. Үшеуін жаздық. Кальций сульфаты 2 H2O. Бұл ғаныштың формуласын жазып жатқан болу керек. Елдос. Кальций 4 2 H2O дегеніміз ол. Ғаныш, яғни әдетте гипс. Мыс купоросының формуласы. Мыс купоросы. Так, жоқ, ғаныш дұрыс қой жаңа. Ғаныш ол кальций сульфат. Гематит ферм 2 болушы е. Дұрыс. Жаңа теміртас деп айттық қой, яғни ол гематит. Гематит деп айтады. Так, енді бізде селитра, карнолит, мыс купоросы қалды. Үшеу қалды. Карнолит, иә. Калий хлориді, магний хлориді, алты H2O. И калий хлор, магний хлор 2 және 6 H2O. Және бізге хлоры бар зат керек еді. Тағы жауап тұрды екен. Купрометр 4, 5 H2O. Бұл бізде мыс купросы.
Bu promesör 4, 1 taş eko. Başkası 10 toç yayın deyip de aytatın et. Silitra deyip oturganımız, silitra ol, jalpı nitratlar da aytat. Mısalı kali nitrata, natri nitrata, amoni nitrat, osu nitratlardan barlığı biz silitralar deyip aytamız. Şimdi mına ok, amoni nitratın amiak silitra deyip aytat. Натрий нитратын шили селитрат деп айтат, калий нитратын өндү селитрат деп айтат. Өндү мына шили мына аммиак селитра. Жакшы, сонда сиздер мынадай жалпы минералдар тууралуу осы окуучулардын эң көп коетын суроо болсо, минералдар кыйын бизге деп. Минералдын кыйын эчтеңеси жок, эгер осындай бир сурак кездесе, сиз онун баарлыгын жазып жүрүү керексиз. Ну, кайсы кандай минерал? Содан кейін ол сіздердің естеріңізде болады. Сонда бізде дұрыс жауап карналит, сегвелит, ас тұзы. Осы үшеуі бізде хлорды минералдар болады екен. Енді тағы мысалы сіздерде галит бар, натрий хлор. Мына жерде ас тұзы деп жазып отырмыз, иә, ас тұзы. Мынаны үш түрлі атайды. Ас тұзы. Сосын тағы да тас тұзы дегенде осы. Тас тұзы дегенде ол натрий хлориді, немесе галит. Мына үш атау ол бір натрий хлоридінікі. Келесі. Ыстық ретінде түзілетін өнімдер. Ыстық сілтіде. Бұл енді бірнеше рет қайталанған сұрақ. Бұған дейінгі тест талдаулар кезінде де айттым. Ыстық сілтіде қандай болады, салқын сілтіде қандай болады деген. Да, 3 хлор 2 плюс 6 калий H. Бұл жерден бізде 5 калий хлорид, ой, калий хлориді және калий хлор O3, 3 су. Осында өнімдер түзілу керек. Мына жерде ыстық болған кезде. Ал енді бізде хлор 2 калий H пен салқын болса, бөлме температурасы. Бөлме температурасы болса, онда бізде калий хлор калий хлор О плюс H2O. Мынадай өнім түзіледі. Сонда дұрысы бізде 5 калий хлориді, 3 су, 1 калий хлораты. Бір тоолетді. Болды, осы жауаптар дұрыс. Ыстық суық дегендерді қарау керек деп. Бұны міндетті түрде оқыңыздар. Әсіресе галогендердің ішінде хлордың информациясы ең көп, реакциялары ең көп. Тотал тотал реакциялар. Хлор деген тақырыпты өте жақсы қайталаңыздар. Кристалдық кремний оксиді жартылай және бағалы заттар түзеді дейді. Мына жерде тағы да минерал туралы сіздерде кремний оксидіне қатысты енді. Тие, аметист, яшма, графит, алмаз, агат, карбин, коктейл. Бір-бірден жазып шығыңыздар. Мынау күйе жарайды ол көміртек, графит көміртек, алмаз көміртек, кокс көміртек, карбид көміртек. Қалған үшеуі қалды. Қалған үшеуінде сіздерде кремний бар деген сөз. Аметист деген. Қолмас қандай. Метист, яшма, ага. Так. Дейді. Ну, енді бізде қалған үш ақ вариант қой. Басы F. Яғни бұл үшеуде сіздерде кремнийдің қосылыстары, олардың формулаларын қарау керексіздер. Жетті. Фтордың басқа галогендерден айырмашылығы.
Тордун башка головиндердин ээрим аштыгы бар. Бут орбиталы жок дейди. Бут эс орбиталы жок дейди. Я. Энди бул жерде силисиум 12 деп жазылат, но бирок негизги ол эң негизги курамы силисиум 12. Бул жерде башка да кошпалары бар. Башка да заттар бар. Бос бос жок дейт. Бос орбитал жок. Өйткени бизде 2s 2, 2 по 5. Ну, экинчи энергетикалык деңгээлде d деген орбитал жок. Мисалы 2 d деген болмайт. Сондуктан калган хлор, олар 3-чү периодтон басталат, оларда d орбитал бар. Бул биринчи айырмашылыгы. S орбитал жок деген мүлдөм сәйкес кими g дейди. Так, g да бизде валенттилиги тек 7 тең. Жок. Масса G эмит. Керисинче фтордо валенттилик ол туракта. Фтор тек гана бир валентти боло алат. Дурусу бизде F болу керек. Валенттилиги тек бирге гана тең ол. F. Так, башка бизде. A деди G. G дұрыс емес деп жаңа ғана айттық. Тор ол тек қана бір валентті болады. Солай жоқ дейді. Сыртқы қабатында электрон саны да дейді. Олардың электрон сандары бәрінде бірдей болады. Кристалдық тор барлығын молекулалық болады. Жасанды жолмен алынады жоқ. Жасанды жолмен алынатын ол астат, естеріңізде болсын. Радиоактивті элементтер жалпы жасанды жолмен алынатын. Мысалы, франций, астат деген сияқтылар. Валенттілігі жетіге тең дұрыс емес. Бейметалдық қасиеті өте төмен. Дұрыс емес. Вариант сонда екеу ғана сіздерде. А және F. Сы не туралы? Сыртқы қабатында электрон санда жоқ. Сыртқы қабатында 7 электрон оның барлығында. Сонда жауап А мен G-ға, А мен F қана. 71-де. Кәдімгі жағдайда азот әрекеттеседі. Алюминий, натрий, калий, магний, литий. Қайсымен кәдімгі жағдайда әрекеттеседі? Кәдімгі жағдайда алюминий әрекеттеседі. Так. Литий мен я. Естеріңізде болсын. Бөлме температурасында алюминий, азот литиймен ғана әрекеттеседі. Оттектің өзімен әрекеттеспейді. Оттектің өзімен әрекеттеспейді. Да, литий 3N. Мынадай. Литий нитриді деген зат түзеді. Дұрыс па? Сонда бізде не болады екен? 72-де. Органогенді элементтер дейді. Органогенді элементтер, бұлар жалпы жаңағы нәруыздардың негізгі құрамына кіретін элементтер. Көміртек әрине, сутек, оттек, күкірт, фосфор, азот. Мынау элементтер органогенді элементтер деп аталады. Органогенді элементтер. Сонда бізде дұрыс жауабымыз А жауап дұрыс емес. Б жауапта полоний тұр, С жауапта неон тұр, Д жауапта хлор тұр, Е жауап бізге сәйкес келеді, оттектен басқасы бар екен, Ф те хлор тұр, С да астат бар, бом бар, Аш та неон, гелий бар. Сонда дұрыс жауап тек қана Е болады. Мына естеріңізде болсын, органогенді элементтер мына 6 элементті айтамыз. Мына 6-ау. Я, Е болады. Амина дұрыс жазбады. Келесі. 73-те. Күкірт қышқылына тән емес қасиетте. Күкірт қышқылына тән емес қасиетте. Так, бір екі тұрақ қана қалды, бізде 75-тен аяқтаймыз. Ауада түтіндейді дейді. Ауада түтіндейтін ол бізде аш хлормен жаңағы аммиактың қосылған кезде
NH'de klor bilet. Bu aktım пайда болады. Ауада түтіндейді деп отырған осын айтады. Өткірейді. Өткірейді ол бізде жағы аммиак тұншықтырғыш дейді бар. SO2 дегендер өткірейді. Емес. Так, а Б дейді. А Б керісінше болмайды ол бізде. Көрсіш. А тән емес қасиет деген ғой бізде. Тән емес түсті. Онда А болады, Б болады. Ауыр май тәрізді сұйықтық ол дұрыс. Тотықтырғыштық қасиет көрсетеді дұрыс. Су тартқыштық қасиеті бар. Мысалы органикалық химияда көбінесе катализатор ретінде мысалы нитрлеуші қоспаларда немесе жаңағы дегидраттау спирттер мысалы C2H5OH. И мына жерде H2O4 деп тұрады концентрінің. Температура үлкен 140-тан болса. C2H4 плюс H2O дейді. Осы жерде концентрлі H2O4 мынау су тартқыш қасиеті болғандықтан ол жерде тұр ол. Мынау реакцияның нәтижесінде түзілген суды өзіне сіңіріп алады. А онда өнімнің концентрациясы кемсе тепе теңдік оң қалыптасады. Және мынау реакцияны тиімді жүргізу үшін көрсеткіш қалам бізде катализатор ретінде қолдан. Концентрлік көрсеткіш қалам күшті тотықтырғыш дұрыс. Суға қосқанда жылу бөлінеді, суда жақсы ериді, бәрі дұрыс. Так, сонымен дұрыс емесі бізде а мен а мына жерде тотықсыздандырғыш қасиет мен қате көрдім а б д тотықсыздандырғыш қасиет көрсетпейді мен мында жаңағы тотықтырғыш деп оқыттым басында тотықсыздандырғыш қасиет көрсетпейді ол тотықтырғыш қасиет көрсетеді так дұрысы сонда а б д болады. Келесі 74. Фосфориттегі массалық үлесі ең көп элементтің аллотропиялық өзгерістері дейді. Енді бұл жерде фосфориттің не екенін білу керексіздер. Фосфорит ол бізде калций фосфаты. Калций 3, О, 4, 2. Енді бұл жерде аллотропиялық өзгерісті түзетін ол бізде оттек пен фосфор. Оттек пен фосфор. Массалық үлесі көп элемент дейді. Енді оттек пен фосфордың қайсының массалық үлесі көп соны қарап көрейік. Мына жерде эмеріміз бізде калций 40 3-ке көбейтеміз 120. Фосфат бізде 31 64 95. 95 көбейтеміз 2-ге 190 310 болады. Эмер 310. Ал енді бізде массалық үлес оттек пен фосфорды қарасақ. Фосфорден 2-і бар 31 62 көбейтілген 300. А бөлінген 310 көбейтілген 100. Так, мына жерден 20% шығады. Омега оттегіміз бізде оттектен 8 бар, 16-ны көбейтеміз 8-ге. Ну, меніңше оттекте көбірек болады. 310-ға. Бұл жерде неше пайыз шығады? 68, 48, 108. Ағай тек қана тотықтырғыш немесе тотықтырғыш элемент деген қалай түсінеміз дейді. Қазір осы сұрақты аяқтап жіберейік, сосын оған жауап берейін, иә. Мына жерде неше пайыз шығады? Қырық бірде үш дейді дұрыс болса. Қырық бірде пайыз дейді. Так, сонда бізде мынау жерде дұрысы оттектің аллотропиялық өзгерісін табу керек дейсіз. Оттектің аллотропиялық өзгерістерін табу керек дейсіз. Өйткені бізде фосфордың массалық үлесі аз болды. Дұрыс жауап бізде 41 де 3 тоқтаған. Сонда оттегі және азон болу керек. Иә мына жоқтап 41 деп алсақ болады 41 де 3 деп алсақ болады мынада омега калциіміз ол бізде мына екеуі 61 болған кезде онікі 38 де 7%. Және ең көбі бізде оттек шығып тұр сонда д және е болады иә аллотропиялық өзгеріс оттек және азон
2 türlü ala tarafı yaptı özgürlük var. Jaxsı, onda bu sıralı sizin sıralıyım. Son sıralı bir elementin her türlü jayzatlar atıladı. Bu kadar gana ol turalaytık. Bir elementin her türlü jayzatları ataladı. Bir elementin her türlü jayzatları. Ne de batladı? Kolay atladı. İzotop dedi, allotrop, izomer, kıyma, taza zat dedi. Dayım, allotrop. İzotop dedi oturganımız, bu jağğı litiy 3'te 6, litiy 3'te 7 degen jağ. Redük nömerler, yani protonu bir dey, nötronu her türlü, nemese protonu bir dey, massası her türlü zatlar bizde izotop. İzomer ol endi molekulalık forması bir dey, misal S4 H8 bolsa, bulunduk formalar her türlü, bu endi organikada bizde. Misal buten 1, buten 2. Nemese SH3, SH, mınalar bizde izomerler. Kıyma deyin ol metallardın kospası. Metal kospası. Tazıdık ol bir gana zattın molekullarından kuralgan zattar. Jalpı osumen bizde buna bölümümüz ayaqtaldı. Bi metallar. Yani tağı da bizde negizde 5 pa bölüm kaldı. Yani kinetika var, organika var. Şimdi onun barlığına kadar ülgermeyemiz. Tak, bugün eferde osumen ayaqtayık. Kalganın mümkün o saptağın bir gün de Freda gün bası uaqta jalgatmayak. Olmasa yerden. Ya, endi jağığa bizge mına allotropia turalı kişkenim. Allotropia tur özgörüsü var. O sizlerde 4 element var. Kömürtek, fosfor, kört, и оттек. Мыналарды білу керексіздер. Көміртектің аллотропиялық түр өзгерістері қандай еді? Қандай түр өзгерістері бар? Так, көміртектің аллотропиялық түр өзгерістері. И фосфорда жаңа ғана жазылып тұрды. Ақ, қызыл, қара. Ақ, қызыл, қара. Күртте 3 аллотропиялық түр өзгерістері бар. Оттектің жаңа ғана жазылды. Тегі және азон. Так, алмаз, графит, кулерин, иә. Сосын карбин деген бар, иә. Карбин бар. 4 түрі бар. Енді карбин бұрын, кулерин бұрын болмайтын, кейін қосылды ол карбин. Күртте 3 түрі бар. Күртте. Күрттің қандай 3 түрі бар? Алмаз, графит, карбин, кулерин дұрыс. Күртте 3 түрі бар. Так, анау шетіне жазсам шығып кетіп жатыр. Моноклинді, ромбтық, пластикалық. Иә, дұрыс. 3 түрі бар. Моноклинді немесе ромбты және пластикалық. Пластикалық деген басқаша иілімді деп те айтады. Иілімді. Екеуі бір сөз. Пластикалық иілімді деген екеуі бір сөз. Жақсы, онда бұны білесіздер. Жаңа бізде бір сұрақ болған. Тек қана тотықтандырғыш немесе тотықтырғыш элемент дегенді қалай түсінеміз дейді. Тек қана тотықтырғыш немесе тек қана тотықтандырғыш ол мысалы мынадай жағдайда. Мысалы күкіртті алайық. Күкірттің жайзаты 0 тотығу дәрежесін көрсетеді. Ал сутек қосылыстарында минус 2 тотығу дәрежесін көрсетеді. Мысалы H2S немесе жаңағы сульфидтер натрий 2S деген сияқты. Оксиді мысалы SO2 немесе оған сәйкес қышқылы H2SO3 немесе оның тұздары мысалы калий 2SO3 деген сияқты. Бұл жерде ол плюс 4 тотығу дәрежесін көрсетеді. Ал енді S бізде SO3 плюс 6 тотығу дәрежесіне сәйкес. Немесе қышқылы H2SO4 немесе тұздары мысалы KCSO4 деген сияқты.
Мыналардын барлыгында бул плюс 69 даражасын көрсөтөт. Энди элементтин эң жогорку тотоо даражасы болсо, мына эң жогорку тотоо даражасында кошулуштар болсо, бунун тотоо даражасы бундан ары карай өсүү мүмкүн эмес. Плюс 6дан жогору кетпейт. Анда онун тотоо даражасы сенде реакцияларда тек гана кемейди. Сондуктан тотоо даражасы кемигендиктен бул тек гана тотуктургуч боло алат. Тек тотуктургуч боло алат. Башка мүмкүндүк жок да. Экен тотук даражасы кемейди, электронду кошуп алат, тотукту дана тотуктургуч болот. Мына эң төмөн тотук даражасында кошумчасы ода енді одан төмен болу мүмкіндігі жоқ, ол тек қана артады, ол тек тотықсыздандырғыш болады. Мысалы жаңағы H2S-ті біз жандырсақ оттекте, онда ол SO2 плюс H2O деген сияқты. Яғни мына минус 2-ден плюс 4-ке дейін артады, болды ол минус 2-ден ары қарай төмендеп кете алмайды, ондай жоқ мүмкін. Сондықтан ол тек тотықсыздандырғыш болады. Ал енді мынау аралықта тұрғандары S0'den SO2. Bunlar iki mümkünlüğü de var. Mesela S minus 2 deyin tümünde öne bulat. Emese 4'ke, emese 6'a deyin artı ona bulat. Mesela biz F'ke H2'ni kossak, H2S. Mesela 0'e minus 2 deyin. Naj jadayda ol bizde tosuqtırıqış tot, boptur. Alende S'ke biz O2'ni kossak, S plus O2, SO2 bulat. Мына жағдайда ол 0-ден плюс 4-ке артып тұр. Ол тотықсыздандырғыш болып тұр. Сонда аралық тотығу дәрежесіндегілер болса, аралық тотығу дәрежесіндегілер, олар әрі тотықтырғыш, әрі тотықтырғыш, әрі тотықсыздандырғыш болады. Не? Екі тотығу дәрежесі, аралық тотығу дәрежесінде болса, ол әрі тотықтырғыш, әрі тотықсыздандырғыш болады. Болды. Сонда сіздерде тестте осындай сұрақтар болады. Сол кезде көңіл бөлу керексіздер. Көбінесе мынау сутекті қосылыстар ол тек қана тотықсыздандырғыш болады. Мысалы, хлорды алсақ, хлорда енді тотығу дәрежесі көп қой. Минус 1-ден бастап, ол мысалы H хлордан бастайды. Жаңа 0 бар, хлор 2. H хлор O, H хлор O2, H хлор O3, H хлор O4. Енді мына жерде сіздерде ең күшті тотықтырғыш деген де сұрақ бар. Осы жай хлордың өзінде. Сонда міне плюс 7, минус 1. Яғни мынау тек қана тотықсыздандырғыш. Мынау тек тотықтырғыш. А мынаның арақтағының қалғанының барлығы ол әрі тотықтырғыш, әрі тотықсыздандырғыш. Осылай. Түсінді ғой, иә? Жақсы, онда оқушылар, осымен бүгінгі эфирімізді аяқтайық. Өзі 3 сағат болып қалды. Енді келесі тікелей эфир мүмкін ертең өткізе аламыз. Ертең кешкі уақытта ма, таңғы уақытта ма көреміз. Мына жалпы осы аптада, өйткені бізде міне қалған сұрақтар қалып кетті, қалған бөлімдер. Енді қазір оны өткізуге мен де уақытым осымен бітті. Басқа жұмыстар бар еді қазір осыдан кейін. Сұрақ бар ма сіздерде басқа? Так, сұрақ болмаса онда осымен аяқтайық. Аман сау болыңыздар. Енді ертең тест тапсыратын оқушылар болса сәттілік. Алдағы күндерде тапсыратындарыңыз болса. Жақында сау болыңыздар. Осымен аяқтайық.